иә, күні кеше елордада дәл осындай ауа райы болды. Күн суып кетті, аяз бен бораннан әбден тоңдық расымен де. Эфир сағат 7 болды, эфир басталды, қымбатты көрермендер. Бірақ енді қыздар сәл кешігіп жатқандай, себебі енді түсінікті ауа райы кеше осындай болса, енді соның нәтижесі. Сәлем, Ғалымжан. Қыстыр ма? Амансыздар ма? Кішкене аздап кеш. Да, кәдімгідей аяз. Тұр, тоңып қалдым. Енді сол жылы киініңіздер, кешегідей емес. Иә? Жолдарды да тазаламапты. Содан кішкене біраз кідіріп қалдық. Бастайық. Ендеше сіздер жұмыста бастай беріңіздер, ал мен біздің ас үй бөлмесіне барып сіздерге ыстық шай демейін. Сүйтші. Әселінің осындайын жақсы көремін. Кедем, пысықпыз енді. Енді қымбатты көрермендер, бағдарламамызды баса сақта болады. Ассалаумағалейкум, қымбатты біздің тұрақты сүйікті көрермендеріміз, қарлы боранды ауа райына қарамастан, біз сіздермен біргеміз. Армысыздар, атқан таңын бізбен қарсы алып отырған сүйікті көрермен, күндеріңізді жылы тілектермен, көңілді әндермен, таңдаулы қонақтармен бастауға біз дайынбыз. Ұйқысынан оянып, таңғы ас әзірлеп жатқан қыз келіншектерге, әпке жеңгелерге қайырлы таң болсын. Ертемен оянып дастархан басына жиналып, таңғы шай ішу сондай жылы сезімдерді оятады. Міне, мен де әріптестеріме таңғы шай дейм деп жатырмын. Ал Әселдің ыстық шайы дайын болғанша, сіздерді ауа райы мәліметтерінен хабардар етейік, қымбатты көрермендер. Бастайық. Елордада қатты боран соғып, күн райы құбылып тұр. Ауа райының қолайсыздығына байланысты қала мектептерінде сабақ болмай, көлік қозғалысы қиындап жатыр. Бүгін солтүстік Қазақстан облысында бұрқасын болып, тұман түседі. Өңір бойынша дауылды ескерту жарияланды. Ақмола облысында да жолдар жабылып жатыр. Қостанайда облыстық маңыздағы жолдар жабық. Осы аптада өңірде қатты аяз болып, бұрқасын соғады. Қойбағар Қарасу және Мамлютка Қостанай қозғалысы уақытша шектелді. Орталық Қазақстан бойынша да көліктердің жүруіне шектеу қойылды. Аймақта аяз күшейеді, боран соғады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты ел ордадан екі бағытқа шығатын жол жабылды. Атап айтсақ, Нұр-Сұлтан-Петропавл автожолының 18-231 шақырымында жүруге болмайды. Екатеринбург-Алматы автожолының 1291 және 21426 шақырымында қозғалыс шектелді. Ал Алматыда бүгін түнгі уақытта қалың қар жауып, күндіз бұрқасынға ұласуы мүмкін. Қаланы қардан тазарту жұмысы бойынша көлік қозғалысын азайту туралы айтылды. Еліміздің батыс аймақтарында да жаяу бұрқасын жүріп, аяз күшіне мінеді. Синоптиктер Шалғайдағы елді мекендерге сапарға шықпауды ескертеді. Қазгидромет қаңтар айының 2-ші 10 күндігінде ауа температурасы -36 градусқа дейін төмендейді деп отыр. Егер сіз төтенше жағдайға тап болсаңыз, құтқару қызметіне 112 телефонына қоңырау шалыңыз. Міне, еліміз бойынша қазіргі ауа райы мәліметтері. Осындай жылы киініп, ыстық шай ішіп жүріңіздер. Ал біз Әселдің ыстық шайын ішіп алсақ, көрермендерімізде дәл қазір таңғы асын ішіп отырған шығар, я? Ал келіңіздер, ыстық шайдан алып қойыңыздар. Рахмет. Иә, сонымен қатар таң шолпанның дәстүрлі таңғы әдемі әнді де күтіп отырған боларсыздар. Иә, ендеше көп күттірмейін, кезек берейік, қабыл алыңыздар. Тамаша, ән сіздер үшін ал біз шай ішіп алайық. Қалай екен? Балдым ба, тағы сенің алдыңда, күнәлі.
жанымды берем, бақытты етем, тек мені тастамашы. Арнаны енді осан көрермендерге таң қайырлы күндеріңіз сәтті тілейміз. Иә, алмыз қымбат көрермендер жалғастырайық. Тарихи өлкелерге саяхатты енді саяхат жасайықшы. Абай атамыз өмірге келген Семей өңірінен жалғастыруды ұсынам. Жарайды, көне шаһардың көрнекті жерлерін аралап жүрген әріптесіміз Санатқа сөз кезегін берсе, қалымжан, қалай қарайсың? Әрине. Санат, сонымен ендеше қымбатты көрермендер, дәл қазір біздің әріптесіміз Санатқа сөз кезегін бергіміз келіп отыр. Семейден. Семей қаласы мәдени орда. Мұндағы әрбір оқушы Абайдың өлеңін жаттап, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, Мұхтардың сөзін санасына сіңіріп өсет. Халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін ол білім. Адам мен адамды теңестіретін білім болса, қала мен қаланы тарихы бағамдайды. Ал енді сұрақ. Қазақ футболының астанасы қай қала? Бұл көпірдің салынғанына 20 жылдан асты, бірақ тұрғындар арасында жаңа көпір деген атқа ие. Қаладағы ең көне құрылыстардың бірі дәл осы Янышев қақпасы. Өзіңіз ойлаңыз, салынғанына 248 жыл болды. Ғимарат сол заманғы қару жарақ технологиясымен жабдықталған, бір қызығы бекіністен мін таппайсың. Семей қаласы ескі мен жаңаның қосындысы. Өйткені Семей қаласының көшесінде осындай 18 ғасырда бой көтерген ғимараттар көптеп кездеседі. Кезінде бұл ғимараттарда көпестер тұрған. Бұл қалада сауда-саттық қарқынды дамыған. Мен негізі Семейдегі көне ғимараттарды түсіруге келгем, бірақ қаланы толықтай көрсете беруге болатын сияқты, өйткені әр жерден тарихтың иісі сезіледі. Барлықтарыңыз білесіздер, Алаш орданың астанасы Семей қаласы болып табылады. Міне осы ғимаратта 1917 жылы қала тұрғындары ұлт көсемі Әлихан Бөкейханды күтіп алған болатын. Және осы ғимаратта қазақ автономиясын құру туралы шешім қабылданған болатын. Мәссаған! Сіздер де менің қасымда болсаңыздар ғой. Күн, көпір және мұзға айналған өзен. Еліміздегі ең көне әрі ең жаңа мешіт те осы қалада. Семей қаласы орталық мешітінің құрылысы 1852 жылы басталған. Ал өткен жылдың аяғында салынып біткен мына ғимаратқа Абайдың есімі берілген. Жеті шатыр жақсы қала.
жазушы Жүсіпбек Аймауытов шығыстан алған әсерін дәл осылай сипаттаған. Мен де ойымды былай қорытындыласам. Семей жақсы қала. Өйткені ол туған қалам. Баршаңызға тағы да қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Біздің қонақжай төрімізге жігіттер келді. Ғалымжан, мен бар ғой, бағанадан бері бір тілек тілеп отырғаным ғой ішінен. Бүгін біздің студиямызда керемет күйші жігіттер келіп күй тартса ғой деп армандап едім. Арманыңыз орындалды енді. Домбыра демекші, жақында танымал сайттан домбыра тас ғасырында пайда болған деген дерек оқыдым. Енді музыка, ән, саз ұғымдарының өзі енді тас ғасырға тән еместігін ескеретін болсақ, шындыққа жанаспайды, ғалымжан? Мен білмеймін қалай екен. Бұл ғалымдардың келтірген дәйек екен. Иә, дәл осылай. Иә, енді жаңа ғана айттық қой, жігіттер келді, мен домбыраның үнін естіп тұрмын, олай болса шақырайық, иә, студияға. Әрине, қымбатты көрермендер, арнайы сіздер үшін таң шолпанда Темірлан мен Ернар. Қайырлы жігіттер. Төрледіңдер. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Иә, айтып ауыз жиғанша біздің таңшолпанның төріне жігіттер де келіп жайғасты. Бастау тобы деп айта берейік, иә? Бастау тобының жігіттері Темірлан мен Ернат қазір бізде қонақта. Қалдарың қалай? Керемет, бәрі жақсы. Көңіл-күй бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Бәрі керемет. Бізде жаңа студияда бүгін үшінші эфир болып жатыр. Студияларыңыз құтты болсын. Әдемі екен. Қонақжай төрімі, жұмсақ диван. Көрімдік деген жоқ па сіздердің? Я енді қымбатты көрермендер, жігіттер келгеннен кейін шығармашылығынан кішкене бір-екі сұрақ қояйық. Қазір немен айналысып жатырсыздар? Әлеуметтік желіде өте белсендісіңдер, бірінен соң бірі күйді шығарып жатырсыңдар. Енді баршаңызға біріншіден қайырлы таң дейміз. Біздің шығармашылығымызға өзіңіз гүлге білесіз, жанашырымсыз. Енді осы жылдың басты жаңалығы, өзіміздің басты осы жылдың жаңалығы болған Эйр Астана ұшақтарына екінші альбомымыз шықты. Құтты болсын. Және де өзіміздің Темірлан Ернат домбыра мектебі онлайн режимінде жалғасын тапты, және де офлайн режимге көшуге қазір дайындық үстінде. Енді осы домбыра мектеп деп айтып қалдың ғой, жалпы осы мектепке келіп домбыра үйренем деген жастардың қатары көбейген шығар, иә? Қаны жақтар емес, мен естуімше үлкен кісілерде келіп домбыра үйретіп жатқан сияқты, иә? Аталарымыздың да қатарынан бар. Жасы қанша да? Ең үлкен? 72-де. Ең үлкен оқушыңыз? 72-де. Оу, мінекей 72-дегі кісі барып, Ернат пен Темірланнан домбыра үйреніп жүр екен. Енді бізде Әсел білмеймін, домбыра тартала ма, тарталмай ма, ғалымжан тарталмайды домбыраны. Ғалымжан, домбыра үйренуге қалай қарайсыз? Қашан үйренеміз? Қашан бастаймыз? Барамыз. Иә, енді дәл қазір домбыра үйрену туралы тақырыпты кейінге ысыра тұрайық. Мен сендерді ғалымжанға тапсырамын, әрі қарай өзі білмеймін. Мен жігіттерді қинаймын, себебі жігіттерден бір алғым келген өшім бар. Қалжың. Енді былай, жігіттер, қазір мына жерде біздің кішігірім асхана бір ойын ойнасақ, таңертең біздің көрермендеріміздің көңілін көтерсек, өте оңай, еш қиналмайсыздар. Үйде тамақ істейсіз ба? Білетін жандар білет, жақсы сөйтіңіз. Енді келе қойыңыздар ортаға. Мына жаққа келе қойыңыздар. Көздері ашық сияқты қазір. Енді бұл жерде бізде... Жарсамыз ба? Қатты жоқ па? Қатты бір. Бар әрине, жігіттер, сендер үшін... Бізде бәрі бар. Шампида. Барлығы дайын. Пияздан алиби жасап бер, сөйтті маңды. Фот жасап береді. Да, болеу керек бар. Иә, пап, болеу салыңдар. Сонымен тапсырмағандай, ғалымжан? Тапсырма оңай ма, сен микрофон? Оп, оңай. Қымбатты көрермендер, тапсырма өте оңай. Мен ойымша сіздерге, бізге де қызықты болады. Бар жоғы бір минут уақыт береміз ба, қанша уақыт береміз? Бір минут, жарайды, бір минут берейік. Бір минут төлгірем, әлде екі минут береміз бе? Жоқ, бір минут жетеді. Бір минут жетеді. Бір минутта өте оңай. Кім, қанша, жуа, пияз? Ашу көреге. Бастаймыз ба? Бастайсыз ба? Дайымсыз ба? Дайымсыз ба? Қол бізге тұрмай, ауайлайш осын. Пшақты албам. Бір, екі, үш, кетті. Бастаймыз, басталда. Бәс, алу қой. Ал. Сол қапталдағы... Тамақ істемейтін көріп отыр. Кірісіп кеттім. Қымбатты көрермендер, өздеріңіз байқығандай. Кімнің тамақты жақсы пісіретін, кімнің пісірмейтіні байқалып қалып сұқты.
Мен енді әкешімен тұрам ғой енді. Екеуі де әлі бойдақ, бірақ енді плюс жеңгем бар еді. Қыздар қазір көріп отырса, қаншалықты асеге жақын екенін. Жарнама кетті. Басымыз бос дейді. Ал үйлену керек. Кішкене тезірек жігіттер. Ал. Мәссаған қалай ғой. Күймен қызығау жасаған. Жалпы, Темірлан, сен өзің нең сүйікті тамағы өзің жасай алатын? Негізі барлық тамақ жасай беремін мен. Мясо по-французски жақсы пісіреді дейді ма негізі. Ондай да бар ма? Ондай да бар. Францияға көп барады, сол жақта үйренген шығар. Иә. Франция елінде тұрғанбыз біздер. Сол кезде үйренген. Мен етті жақсы асам, ең жеңіл ас қой негізі. Тамақ пісіруді кім үйретті негізі? Кімнен үйрендіңіз? Мен ба? Аш болған соң үйрендім. Енді бәріміз де студент болдық. Сол кезеңде Астана қаласы деген. Мен тез ашып отырмын ғой, мәсім ба? Ал давай. Сол кезде Ернат Али Темірланға сұрақ қойып жатыр. 20 секунд қалды. 20 секунд қалды. Еттен оңай аш жоқ қой негізі. Етті жақсы көргендіктен. Ал қамырды өзің жаясың ба де? Магазин ғой. Строго. Жайма. Жайма аман болсын. Жайма. Е. Негізі жайма жақсы болды. Бірақ енді дәл қазір бойдақ кезде айта береді, жайма аман болсын. Кейінгі үйленгеннен кейін қамырды қолдан жай деп тапсырма береді ғой келешегі. Ал сонымен 10, 9, 8, 7, 6, 5. Көздер ашылмай кеткен е? 4, 3, 2, 1. Стоп, болды қалдырам. Соны қалдырам. Нина, сыртқа ашып саған қалай кетті? Санамайым. Ол санамайды. Жартысына санамайды ма? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Ал, Темірлан. Мен отып кеттім, Мұрат. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тоғыз. Санай беріңіз. Достар, санай салайық деді. Бір жағынан дұрыс болды. Бұл ойынның мақсаты. Біз қазір эфир біткеннен кейін бүкіл ұжым болып, біз үлкен ет асайын деп жатырмыз. Тұған жуаштыр оған етіп алды. Қалжың, әрине, рахмет. Уақыт бөліп келгендеріңізге, сіздерге тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Енді әрине, Темірлан мен Ернат келгендіктен қалайша бір күй тарту сұрамасқа. Бірақ енді біздер дайынбыз. Дайынсыздар ма? Ендеше, қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде шағын ғана үзіліс, одан кейін Темірлан мен Ернаттың күйіне жалғастырамыз бағдарламамызды. Thank you.
Браво, браво, тамаша, өте әсерлі күй, және де бейнебаянды сәйкес екен. Қымбатты көрермендер, енді мен ойымша бұл күйге түсірілген бейнебаянды әлеуметтік желіден тағы да бір қарап шықсаңыздар болады. Темірлан мен Ернар бүгін бізде қонақта. Енді бір ғана сұрағымыз бар, одан кейін сіздермен келесі жүздескенше деп айтамыз. Лед экранға назар аударайық. Ну, қай жерде ойлайсыздар? Біздің елімізде қай облыс? Ну, Шығыс Қазақстан облысы, болмаса Алматы облысы. Ернат? Тарбағатай деп ойлаймын. Шығыс Қазақстан. Шығыс Қазақстан. Тарбағатай. Неліктен сөйтіп ойлайсыздар? Точно Астана емес енді. Болмаса Қарағанды облысы. Бәлкім Елордаға жақын маң шығар. Бурабай емес. Бурабай емес. Бурабай емес. Ерементауда емес ол. Мен Ерементауда болмадым. Болса айтатын мен. Сонымен? Шығыс Қазақстан облысы. Тарихи, мәдени. Тарихи, мәдени шығар. Сонымен? Ешқандай аздап тағы да ойланып кетсе. Аздап не деп ойланып? Мынау енді тұрған ауыл ұқсайды. Менің ауылымда осындай дүниелер көп, үйдің айналасын шарбақ дейді ғой енді бір жақта. Сонымен? Алматы. Алматы. Жоқ. Бізге Астанаға жақын. Енді көмектесіп жатырмыз. Бұл Астанаға жақын. Астанаға жақын? Ерементау деп айтқандарыңыз дұрыс болады ғой, мүмкін Ерементау шығар. Жақсы. Келсек. Бурабай болды. Бурабай болсын. Бурабай болсын. Баянауыл емес па? Баянауыл емес па? Жоқ, сен жа Бурабай емес. Дұрыс айтты ғой. Бурабай емес. Бурабай. Бурабай болсын. Дұрыс, қымбат көрермендер, бұл Энеали дәуірінің Ботай мәдениетіне арналған Ботай-Бурабай этнография және археология мұражайы. Жігіттер ойланып дұрыс тапты. Иә, енді осы ашық аспан астындағы ерекше мұражайға біздің әріптесіміз барып қайтқан еді. Бейне материалға кезек берейік, жігіттер жақсылап қарап алыңдар. Ботай мәдениеті ежелгі адамдардың тұңғыш рет жылқыны қолға үйретуімен әлемге әйгілі. Негізгі орталығы солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы екендігі зерттеулерден белгілі. Дегенмен де ғалымдар Ертіс пен Жайық бойын жайлаған барша тайпаларға Ботай мәдениетінің ортақ екендігін дәлелдеп отыр. Осындай орталықтар Ақмола облысы Бурабай ауданынан да табылған. Біз қазір Көкше тауларының баурайында орналасқан Ботай Бурабай ашық аспан астындағы музейіне келіп тұрмыз. Мұнда сол кездің мәдениетін көрсету үшін арнайы тұрғын жайлар жабдықталған екен. Ежелгі дәуірде елестететін музей жеті бөліктен тұрады. Олар бір-бірімен жерасты өткелдері арқылы байланысады. Әр бөлмеге археологиялық қазба жұмыстары барысында табылған. Осыдан 6000 жыл бұрынғы Ботай мәдениетінен сыр шертетін жәдігерлер қойылған. Біздің музей 2018 жылы Виктор Зайберг басшылығымен салынды. Оның салындың басты мақсаты ол туристерді Ботай мәдениетімен таныстыру болып келеді. Неге Бурабайда? Өйткені бізде Бурабай курорттық аймағы болғандықтан туристер көп келеді, тіпті шетелден де келеді. Сондықтан өте-өте көп адам көре алады. Кешеннің негізгі тіреуіш ретінде жылқының сүйегі пайдаланылған, ал едені 1 метр тереңдікте қазылған, төбесі шағын бөренеден қаланған. Бұлайша жабдықтауға зерттеу барысында табылған ежелгі қоныстар нұсқасы қолданылған. Тарих ғылымдарының докторы Виктор Зайбергтің айтуы бойынша, солтүстік Қазақстан облысында Ботай мәдениеті үшеу, ал Ақмола облысында 20-дан астам қоныс болған. Оның ішіндегі ең басты ошақтары Краснояр, Важников және Бурабай болған. Бұл жер туристердің және жергілікті тұрғындардың тамашалайтын жері, және де ашық аспанда осындай бір мұражайдың болғанына біз қуаныштымыз. Сыртынан қарағанда музей кешені үшбұрыш формасында жасалған. Негізгі идеясы тұмарды меңзейді. Үстінен қарағанда бойтұмарға ұқсайды. Айта кетейік, тұрғын жайдың әр бөлмесінің өзіндік маңызы бар. Алайда тайпа көсеміне арналған ең басты бөлмесі қалғандарынан айрықша ерекшеленіп тұрады.
болса, оның басты ерекшелігі кіретін есіктің маңдайшасы бас қалаға қарағанда төмен орналасқан болатын. Не үшін кез келген адамға бөлмеге кіру үшін еңкейге тура келеді. Адам еңкейіп, көсемге өз құрметін көрсеткен сол кезде. Ал бүгінгі ұрпақ өткенге құрмет көрсетіп, ата дәстүрін жалғап, табылған жәдігерлерді көзінің қарашығындай сақтауда. Ең алғаш жылқыға құрық салып, шылбыр байлаған бабалардың ұрпағы аттан жығылса да, салттан жығылмауды мұрат санайды. Я танымдық сюжет үшін әріптесіміз Бауыржанға алғыс айта отырып, бағдарламамызды жалғастырайық. Аңызға толы қасиетті мекендерімізді ұлықтау бізге парыз. Иә, себебі біз қазақтың баласымыз. Әдемі әнге кезек берсек. Ассалауму алейкум, ей қожаның қарасы. Уа ғалейкум ассалам, ұлы дала баласы. Әр дүние бізге де бір қараша, танымасың сен бізді, біз қазақтың баласы, біз қазақтың баласы. Дескіндік мұна жалғаннан, қарада өткен қан дөпкен, беу дүниеде бәндеткен, середе өткен сал дөпкен, тотыдай болып таранып, саланып сұлу жар дөпкен, аманат сөзді арқалап, кепті талайын арды өткен, өшілі өмір болған соң, бәрінен ұшып жан кеткен, айналайын халық қой, халық деген алып қой, солардың өмірін өй, мән кеткен, о. Бәрінді қазақ, бәрін дос, көрмесең істен бәрі бос, Әр кәлләді бір қиял, бәріне қалай ұнайсың. Сүйген құлға берді деп, сынақ келсе шыдайсың. Жұрт көзінше күлгеннен жалғыз қалып жылайсың. Көңілдің сынған айнасын, сабырмен ғана құрайсың. Бабаңның тыңдап мақылын, бәрінің сосын ақырын. Құдайдан ғана әй, сұрайсың Бәрінді қазақ, бәрін дос, көрмесең істен бәрі бос. Қожа төре қазақпыз, бөлінуге азартпыз. Көп болсақ екен өзіміз, ат төбелінен азақпыз. Қамшыламай шымшылап, бір-бірімізді қажаппыз. Кете берсең осылай, онда бала мазақпыз. Бір төбеге жиылсақ, бір арнаға құйылсақ, сонда ғана ғажаппыз. Ғажап дейтін себебі ырсалды ынтымақ. Екі ортаға түссе де дүние деген жылтырақ. Жамау қылма жеңіңе жағасын ердің шырты бап. Бірлігін кетсе қаларсың сай сүйегің сырқырап. Қадырын соның білсек қой, қаз қатар бірге жүрсек қой. Қазақтың иісі ай бұрқырап. Жалын көз алау, кестіленген әнімен, кесек-кесек сөз анау. Мешіт салған бұл досым, бәрінен түбі озадау. Қолын жайсын құрдасын, ұлы дала тыңдасын. Батаңды бер, қожамау. Мені де бата берейін, аман болсын алашым. Ұятты ұлмен қызбасын, қазақтың ұлы баласын. Жұрт тұныш боп, бөлмесін ешкім арасын. Әрді жаппар басқан не десін, қалған матаны төрешім. Атаңнан сұрап аласын. Бәрінді қазақ, бәрін дос, көрмесең істен бәрі бос.
қазақтың иісі бұрқыраған біз қазақтың баласымыз. Нағыз рухты көтеретінен әсіресе шет елдерде жүргенде осы әнді тыңдасаң, расымен де елге деген сағыныш оянатын секілді. Енді қымбатты көрермендер, шет елдеп жатырмыз, өзге мемлекеттердегі, өзге елдердегі біздің қандастарымыз жайлы, қазақтар жайлы келесі бейнематериалда олардың тыныс тіршілігі туралы айтамыз, көрейік. Алания қызғылт және лимон бақтарының арасында Таурус тауларының етегіндегі кішкентай жартасты түбекте орналасқан шағын көркем қала. Алания қаласы өзінің ерекше климаттық жағдайларымен және әдемі жағажайларымен, селчук дәуіріндегі керемет тау бекіністерімен, тар көшелерімен, түрлі түсті дүкендерімен өзгешеленетін ескі шаһар. Анталияда бір күнді атырып, бір күнді батырып Алания қаласына келіп жеттік. Бұл қала Анталияға қарағанда көлемі жағынан шағындау, бірақ банан өндірісімен барлық елге танымал. Жалпы бұл қаладағы қазақтардың тұрмыс тіршілігі, мәдениеті, салт-дәстүрі бүгін біздің назарда болмақ. Негізінен Алания жерорта теңізіне ілгерілеп кіріп тұратын құзды мүйісте, екі ұзынынан созылған құмды жағажайда Анталияға жақын орналасқан. Сондықтан да Анталиядағы сияқты мұнда да саяхатшылар көп. Осындай әдемілікке көз сүріндіре отырып, біз Аланиядағы қазақ қоғамының төрайымы Айгүл ханымды іздеп келдік. Қош келдіңіз, рахмет, қалайсыздар. Қуана қарсалған Айгүл ханым бізге түрік шайын ұсынды. Оның еш адамды жатырқамайтыны, қазаққа тән қонақ жайлығы бірден сезіледі. Содан болар емен жарқын әңгімелесіп кеттік. Айтпақшы, біз амандасып жатқанда азанның даусын естіген боларсыз. Анталиядан шыққалы бері назарымнан тыс қалмай келе жатқанның бірі Алланың үйі мешіттердің көптігі еді. Сұрастыра келе бір ғана туристік қала Аланияда 400-ге тарта мешіт барын білдім. Айгүл ханым, Түркияда тұрғаныңызға неше жыл болды, және қазақ қоғамын құру идеясы қашан қалай келді сізге? Түркияға келгеніме 10 жыл болды, 10 жылдан алдын келдім. Қазақтардың арасында болғым келіп, қазақтарды іздей бастадым. Баста Анталияға барып, Ақмарал апаймен танысып, олармен де кездесіп жүрдім. Сосын Аланияда өзіміздің қазақтар бірігіп, көбейіп, достасып, бірге сөйлесіп, осы қоғамды құруға бел байладық. Мақсатымыз домбыра курстарын, біздің қазақ тілімізді ұмытпау, дәстүрімізді ұмытпау, соларын, балдарын келешегі. Қазақтар саған көргенде жаңағы Қазақстаннан нау осылар деп күлім деп сәлем бергіміз кеп тұрады ғой. Біз жаңағы прописка жасайтын жерден сұрағанымызда 1000-ға жуық семья бар деді, қазақтар. Енді сол қазақтардың бәрін жинағымыз келеді. Өзіміздің WhatsApp группамызда бар. Ол жерде 150 кісі бар. Өткен жылы Наурызда 70 шақты адам жиналған Наурызда. Жылда оны мен келгелі неше жылдан бері, 5 жылдан бері ма Наурыз ұйымдастырамыз. Наурызда кездесіп тұрамыз. Қазақстанымыздың тәуелсіздік күніне кездесіп тұрамыз. Домбыра бір қызымыз да бар. Былайынша үйренетін оқушыларға әрине спонсорлар керек. Ал біз келіп жеткен мына нысан Аланиядағы қазақ қоғамының ғимараты. Мынау біздің офис компаниясының бастығы бізге осыны сыйлады десем болады. Өзі біздің Қазақстан консулымыздың жаңағы почетный консулы деп аталады. Мына жерде біз енді жөндеу жұмыстары жүріп жатыр, есіктер қойылып жатыр. Осы жерге киіз үй алдырып тұрмақшы ойларыңыз бар екен, иә? Мына бұрышқа біз киіз үй құрғымыз келіп тұр енді, мына бұрышқа.
алтыбақан және құрмақ ойларыңыз бар екен, иә? Алтыбақанда енді қыздарымызды қазақша киіндіріп, жаңағы қазақша дәстүрімізді көрсеткіміз келеді. Аланияның төрінде дейді. Иә, Аланияның төрінде. Ондай да ойымыз бар. Сонымен бүгінгі сәулетті қаладағы ертегідей күніміз осылай өтті. Келесі бағдарламамызда қазақтардың осы жердегі тіршілігіне кеңінен тоқталамыз. Иә, әдемі мультфильм, иә? Балаларым кішкентай кезінде көрген осы мультфильмді, қойма теледидардың алдынан шықпайтын. Ғалымжан, сенің балаң кішкентай ғой, қандай мультфильм көреді? Енді білмеймін, Кунг-фу панда көрдік, Шрек көрдік, кеше Ральф көрдік. Бірақ енді ең сүйіктісі Тасбақа ниндзя бар ғой. Иә, танымал мультфильм, баяғыда біз кішкентай кезімізде көретіні. Соны көреді расымен де. Ал енді жаңа Спанчбобқа қосыламын, мен де осы Спанчбобты өзім де көремін мен. Көретін кезінде. Сүйтіп өреді дейтінбіз Спанчбобты. Иә, негізі біле білетін болсаңдар, Спанчбоб басында бұл кейіпкердің есімін Спанчбой деп атаған екен. Спанчбобтың авторы әрі ойлап табушысы теңіз биологы мұғалім Стивен Хиленберг. Ол да Спанчбоб секілді бастапқыда теңіз тағамдарын дайдайтын мейрамханада жұмыс істеген. Өзің бір себебі бар екен ғой. Иә, қызық. Тағы да бір мен бір естігенім бар. Кунг-фу панда бар ғой, жаңа мен айтып өттім. Кунг-фу панда мультфильмінде бас кейіпкерлердің есімі нағыз Қытай тіліндегі сөздерден тікелей аударма ретінде алынған екен. Мысалы, шифу ұстаз деген мағынаны білдіреді. Тайлунг үлкен айдаһар. Угуэй тасбақа. Иә, ал осы әлемге әйгілі мультсериалдарда плагиаттық мәселесі болған десем, сенесіңдер ма, сенбейсіңдер ма, білмеймін. Барлық жерде бар. Енді келесі бейне материалға назар салайық, сол жерде толығырақ айтылады. Ал көргенше. Әуен, бағдарлама, кино былай тұрсын, мультфильмдерді плагиат жасайды дегенге сенесіз бе? Тіпті ол жайында ойламағанда боларсыз. Иә, анимациялық компанияларда бір-бірінен идея ұрлайды екен. Ұрласа да мойындамайтын көрінеді. Мәселен, 1994 жыл жарыққа шыққан Диснейдің Арыстан патшасы мультсериалын көрмеген жан кемде кем. Туынды кішкентай көрерменнің сүйікті мультфильміне айналды. Ондағы Симбаның шытырманға толы тағдыры бала түгілі ересектердің де жүрегін елжіреткен еді. Пап, вставай! Ну, вставай же! Алайда бұл түп нұсқа өнім болмай шықты. Арыстан патшасының жапониялық аналогы табылды. У него украденные мультики. 1965 жылы Жапонияның белді анимациялық компаниясы Ағарыстан Кимба, немесе джунглидің императоры деген атпен мульт топтама шығарды. Онда да арыстандар патшалығы кішкентай ақ аланның тіршілігі баяндалады. Арыстан патшасы Ағарыстан Кимбадан оқиға желісін де қойылымдарын да айна қатесіз көшірген. Оны тіпті Симбаны дыбыстаған актер де мойындайды. Алайда мұны байқағандардың уәжіне Дисней компаниясының басшысы Майкл Айснер Арыстан патшасы ешқайдан көшірілмеді, ойдан шығарылған деп кесіп айтты. Тіпті 16 түрлі дәлелге де назар аудармады. Диснейдің мына бір өнімі де көшірме деген сынға ұшырады. 2013 жылы Тас жүрек мультфильмі көрерменге жол тартқан еді. Кейли Уилсон ондағы Олаф деп аталатын аққаланың өзінің қысқа метражды аққала мультоптамасындағы басты рөлдегі прототип екенін айтып айыптаған болатын. Алайда Диснейдің басшылығы ол түпнұсқа өнім деп жауап берді. Кезек басқа компанияларға да келді. Есесін қайтармақшы болды ма, ол Диснейдің мультфильмдерінен де идея ұрлана бастады. 2006 жылы... Қымбатты көрермендер, тікелей эфирдеміз, иә, мультфильмдерде де мұндай плагиаттар болып тұрады деп кім ойлаған екен. Енді біз көбіне плагиат, ән ұрлау деген дүниені әншілерден ғана көретін едік, еститін едік дейсің ғой. Иә, сол ғой. Жамандағың келіп отыр ма? Жоқ, жай. Жай мен деп алып кеттім. Енді мультфильмдерде де бар екен плагиат. Иә, енді плагиат әндер негізі танымал әндер ғой, плагиат болатын.
Енді ол негізі, ол біз енді плагиат деп айтып кетеді, қалың көрермен негізінен ол кәдімгі сұрап алынған авторлық, құқықтарын сақтап алған, келісімшарт бар, гонорарын алады. Қалың көрермен біле қоймайды расымен де. Енді плагиат дедік, ән дедік, осы жерде бір ән тыңдасақ қалай қарасыңдар, бірақ олан плагиат емес. Жақсы, жақсы. Керемет ән тыңдайық. Қабыл алыңыздар ендеше. Шымай, қинайтын кеп жанды шымшылай. Тәттісің ай, қаттысың ай, қандайсың қандай. О, махаббат жауабың бармай. Мәніне, нәріне, ғашық болмай өтсе көмірде. Күлдіріне, сөрдіріне. Қызғандырған жүз, жандырған жүрек тыншымай. Қинайтын кеп жанды шымшылай. Тәттісің ай, қаттысың ай, қандайсың қандай. О, махаббат жауабың барма. Байқамаймыз, бас шайқаймыз, байқамайтын біз қандаймыз, көз ашық зағып жандаймыз. Қызғандырған жүз, жандырған жүрек тыншымай. Қинайтын кеп жанды шымшылай. Тәттісің ай, қаттысың ай, қандайсың қандай. О, махаббат жауабың барма. Жүз жандырған жүрек тыншымай. Қинайтын кеп жанды шымшылай. Тәттісің ай, қаттысың ай, қандайсың қандай. О, махаббат жауабың барма. Махаббатты бағала, сүйген жаннан жаңылма, сен жаңылма. Тула-тула жалында, ғашық жаным барында. Қайғы мұңға салынба, тек жалында. Қызғандырған жүз, жандырған жүрек тыншымай. Қинайтын кеп жанды шымшылай. Тәттісің ай, қаттысың ай, қандайсың қандай. Жауапың барма. Қызғандырған жүз, жандырған жүрек тыншымай. Қинайтын кеп жанды шымшылай. Тәттісің ай, қаттысың ай, қандайсың қандай. О, махаббат жауапың барма. Е? О, окей, окей. Окей, сэнки, сэнки, сэнки. Қызар, мен шамалы қиялдап жатырым. Құлаққап бар ғой, дәл осында құлаққап, мысалы. Құлаққапты
тақты. Және бір, білмеймін мен, Америка Құрама Штаттарына бардық, немесе өзге мемлекеттерге бардық, ағылшынша сөйлейтін бір, қалай, сол мемлекеттің тұрғынын, сол мемлекеттің азаматымен тілдескіміз келеді. Бірақ мен енді тіл білмеймін, ағылшыншам жоқ, шынымды айтайын, мойындаймын. Енді елестетіңіз, ол маған сөйлеп жатыр, менің құлағымдағы құлаққап, оның әңгімесін аударады. Тікелей аударады. Синхронды түрде. Иә, қиял ғой, қиял. Елестетіңіз, синхронды түрде аударады. Ал менің сөйлегенімді оған мен құлаққап берем, ол сол құлаққап арқылы менің сөйлегенімді оған аударып береді. Елестетіңіз, өмір қандай жеңіл, оңай болатын еді. Арнайы бір адамды тауып, онымен бірге келісім шартқа отырып, қасыңа ертіп жүрудің қажеті жоқ дейсің. Шығын жоқ, сонда шығын болмайды. Шығын жоқ. Сен тіл жаттап қиналмайсың, егер тіл білмейсің. Уақытыңды үнемдейсің. Технология ғой. Қалай қарайсыздар. Негізі тамаша, енді қазір нанотехнологиялар мен хай-тектің дамып келе жатқаны соншалық жыл сайын жаңалықтармен таң қалдырудан тоқтатар емес. Иә, ендеше осы бағыттағы әлемдегі жаңалықтарға бір шолу жасап алсақ, иә? Жақсы. Көрейік. Бірер жылдан кейін. Жақсы екен. Мен роботпын. Сен қандай мақсатта жасалдың? Бұл тым терең философиялық сұрақ. Ал сен не үшін өмір сүресің? Адам қолымен жасалған робот-гуманоидтар бізге осылай сұрақ қойса таң қалмайтын болдық. Ғылымда әлі талай жаңалықтар ашылмақ. Әлемде қандай технологиялар жүзеге асырылуда? Көрейік. Жаңа технологиялар көш басшысы ретінде мойындалған Жапония коронавирус кезеңінде де қарап жатпады. Жүру тұруы қиындаған қариялардың жақындарымен байланысулары үшін үкімет Папиро есімді роботты жалға берді. Жасанды интеллекттің көмегімен сөзді, тілді түсінетін кішкентай робот өзгелермен қарым-қатынасты үзбеуге көмектесті сол кезеңде. Қарттар жақындарына SMS хабарламалар мен суреттер жіберуге мүмкіндік алды. Сондай-ақ робот қожайынның белсенділігіне қарап, денсаулық жағдайын да анықтайды. Жапонияның Фудзея тұрғындары ерекше технологияның ең белсенді қолданушылары болды. Ақылды бетперде де осы елде. Жай емес, интернетке қосылатын бетперде. Смартфон жалғау арқылы арнайы қосымшаның көмегімен сөзіңізді бірнеше тілге аударып, дауыс деңгейін де бақылайды. Сымсыз құлаққапта соңғы бір жылда трендке айналды. Қытайлық Time Kettle компаниясы сұнған өнертабыс тек әуен тыңдап хабарласуға ғана емес, өзгелермен шет тілдерінде байланысуға мүмкіндік береді. Құрылғы сөзіңізді 93 тілге аудара алады. Сондықтан батыл түрде шекара асуға, қалаған саланы меңгеруге жол ашық. Электрлік ұшу костюміне қалай қарайсыз? Австриялық экстремалды спортшы Питер Зальцман әлгілі компанияны өз айтпақша қанатты киім жасап шығаруға көндірді. Көмірсутекті отыннан тоққа көшкен мұндай инновация сағатына 300 шақырымды еңсеруге көмектеседі. Экстремал алғаш рет ұшу костюмін Альпы тауларында сынап көрді. Нәтижесі керемет. Термопринтер. Ықшам, әрі ыңғайлы. Өзіңізбен бірге алып жүруге де болады. Қажетті құжатыңызды кеңседе отырмай-ақ басып шығарасыз. Оның өзгешелігі қарапайымдылығы мен сенімділігінде. Принтер секундына 25 сантиметр жылдамдықта басып шығару қабілетіне ие. Кәдімгі баспа машинасынан жылдам. Қымбатты көрермендер, хай-тек әлемдегі соңғы жаңалықтар, ғылыми-техникалық прогресс қанша дамыса да дегенмен ешқашан өзгермейтін дүниелер де бар. Мысалы, бұл полиэтилен, дәл осындай пакеттер. Бұл жұқа дорбашаларды біз целлофан пакет деп атай салғанға үйренгенбіз. Шын мәнісінде ол бір рет қана өндіріліп, жылдап өмір сүретін синтетикалық полимер. Полиэтилен пакеттер жыртылуы мүмкін, бірақ шірмейді. Себебі табиғатта оны шірітуге, ыдыратуға қауқары жететін зат немесе қосылыс мүлдем жоқ. Сондықтан да ол жерде қалса, улы өсімдік өседі екен. Ғалымжан, ал мен қолымдағы қазіргі нарыққа тез еніп келе жатқан биопакеттер, оның табиғатқа ешқандай зияны жоқ. Себебі ол топыраққа түскенде тез ыдырап кетеді, яғни шіриді. Өсімдіктің өсуіне, өнуіне қолайлы орта жасайды екен. Пайдасы. Иә, сол. Әріптестер, сонымен сіздер
эко-блогер болам деп дайындалып жүрген сияқтысыздар ғой сіздерге барғанда. Ондай, ондай ұғымда бар. Біз өзімізді тек қана эко-блогер емес, мен ойымша кез келген азаматтың бұл парызы міндеті. Иә, дұрыс айтасың, яғни табиғатқа зиянды дүниелер мен табиғатқа пайдалы өнімдердің ара жігін анықтап оқырмандарымызға көрсеткіміз келеді бар болғаны. Табиғат жанашырлар деп дәл сіздерді айтуға болады. Енді қараңдар, әріптесіміз Дархан эко-блогермен бір күнін өткізіп келіпті. Көріп алайық, үйренеріміз көп мен ойымша. Әр адам өзінен бастау керек, кішкентай қадамдардан басталып. Мысалы, түсінікті, я, біз жаһандық жылынуды тоқтата алмайтынымыз, ол яғни эволюциялық процесс, бірақ кішкентай қадамдармен әр адам өзінің бір кішкентай үлесін қоса алады деп ойлаймын. Қайырлы таң көрермен, экофрендли өмір салтын ұстанатын жандар бар, солардың бірі Базарбек Қамыспаев. Иә, оның да әртең кофеден басталады, ал ол кофені өзінің арнайы ыдысына құйдырып алады, ас болсын. Неге? Бұл кофені өз стаканыма құйдырып алған, себебі өздеріңіз білесіздер, бір реттік қағаз стакандар бұл қайтадан өңдеуге жатпайды. Кофені ішкеннен кейін қайтадан лақтырып тастаймын, себебі оның құрамында қағаздан бөлек пластик бар, және пластик пен қағаз бір-бірімен жанасқан кезде ол қайта өңдеуге жарамсыз болып қалады. Ендеше бізге экоблогердің бөлмесі де қызық, ендеше үйге кеттік. Базарбек, енді бөлмесін көрсек, Базарбектің дейміз, әдетте блогерлер осы экологиялық мына мәселелерді жиі көтерген кезде әлеуметтік желілерден де оқимыз, акциялардан да көреміз, халыққа үйретеді. Мынаны, мынаумен ауыстырыңыздар, мынаны былай деп. Енді өзіңіз үйде іс жүзінде бұл нәрселердің барлығын қалай қолданасыз? Немен ауыстырасыз? Экофрендли өмір салтының басты қағидаларының бірі бұл негізі бір реттік қолданатын заттардан бас тарту, оны барынша баламасын тауып, көп рет пайдалануға болатын заттарға алмастыру. Мысалы көрсететін болсақ, осы енді пищевая пленка деп айтамыз, тамақтың бетін жабуға көбірек сақталу үшін соның орнына мысалы балауыздан жасалған осындай майлықтар қолдануға болады. Тағы да бір айтатын болсақ, құлақты тазартатын осындай таяқшалар пластиктен жасалған. Бұны мысалы бір рет қана пайдаланамыз да лақтырмаймыз, ал бұл 500 жылдап қоқыс полигонында шірмей жатады. Мысалы, себебі өңдеуге келмейді. Себебі оның таяқшасы пластиктен жасалған. Соның орнына осындай темірден жасалған осындай арнайы құрылғыны қолданса болады. Бұны дәрігерлер де ұсынады. Себебі мынаны мен тазартқан кезде құлақты, бұл негізі құлақтың несін бітеп тастайды екен. Осы және өзге де пластиктің орнын ауыстырар балама заттар бар. Мұның бәрін Базарбек күнделікті тұрмыста қолданады. Қамыспаев Базарбекке берілген ЮНИСЕФтің сертификаты осы, иә? Иә. Бұл жоба туралы айтатын болсам, өздеріңіз білесіздер, халықаралық ЮНИСЕФ балалар қорының қолдауымен олар Plastic Free деген жоба бастаған болатын. Бұл жобаның аясында еліміздің барлық облысындағы мектептерде балаларға, бастауыш сынып балаларына арналған сабақтар өткіздік. Бұл сабақтарды өткізу үшін еліміздің түкпір-түкпірінен өтініш бойынша волонтерлар іріктеліп алынды. Иә, жыл сайын халықаралық ЮНИСЕФ балалар қоры әлем бойынша түрлі дәріс өткізеді. Базарбек секілді экобелсенділерден оқушылар пластиктен бас тарту, орнын зиянсыз заттармен алмастыру жөнінде сабақ алады. Және Базарбектің бөлмесіндегі эко шырша көзімізге түсті. Жаңа жылдық атрибутты өз оқыған кітаптарынан құрастырыпты. Әдемі, креативті, ең бастысы табиғатқа титтей де зияны жоқ. Және жаңа жыл өткеннен кейін қайтадан кітап сөресіне қойып, келесі жылда мысалы қайтып пайдалана берсе болады. Дәл сондай жаңа жылдық көңіл күй сыйлайды бұл, иә? Дәл сондай. Күнделікті өзіміз мән бере бермейтін полиэтилен пакеттер Қазақстанда бір күнде 15 миллион пакет қолданылады екен. Яғни Қазақстанда 18 миллион халық болса, күніне бір адам бір пакеттен қолданады деп айтсақ болады. Бұл енді өте үлкен сандар, қорқынышты сандар. Базарбектің бөлмесінен біз Базарбектің балконына өттік, және бұл жерде басқа қалдықтар және қағаз, және пластик деп жазылып тұр, үш бөлікке бөлінген. Енді қайсына қалай бұны сорттап бөлуге болады? Пластик, қағаз және басқа қалдықтар дегеніміз бұл жерде шыны және алюминий. Шыны мен алюминийді аз қолданатын боласын, бұған бір ғана не арнадым. Және қағаз, өзіміз білетін бұған газет, макулатура, жаңағыдай кордондар жатады. Пластиктің өздеріңіз білетінде 7 түрлі маркировкасы бар. Оның кейбіреулері қайта өңдеуге жатпайды. Мысалы, 3-ші, 6-шы, 7-ші маркировка қайта өңдеуге жатпайды. Әлемде пластиктің кең тараған 7 түрі бар екен. Оның ішінде 3-ші таңбалысы өртеуге болмайтын заттар қатарында, ал 6-шы, 7-ші таңбалы пластик қайта өңделмейді және қауіпті саналады.
Бұл жерде шыны және алюминий. Өкінішке қарай біздің елде түрлі түсті құты шыныларды қайта өңдеп кәдеге жарату мүмкіндігі жоқ. Неге қымбат көрермен, экофрендли салтын ұстанып, үйіңіздің бір бұрышында дәл осындай қалдықтарды бөлсеңіз және соны қайта өңдеу орнына апарып тапсырсаңыз, сіз бүтіндей ортақ үйіміз жер планетасының ластанбауына өзіңіз бір бөлшегі болса да үлес қоса аласыз. Тағы да бір проблема, Қазақстандағы полигонға кететін қоқыстың 9-10% ғана қайта сұрыпталады. Иә, қымбат көрермендер, дәл осы бейне сюжеттен кейін мен ойымша сіздер де өз үлестеріңізді қосуларыңыз керек. Ал біз болсақ жылындық? Жылындыңыздар, ыстық шай, баған жоқ шай. Даладағы бағанағы аязды ұмытып кеттім. Студия жылы, ыстық шай. Ал қымбат көрермендер, тағы да естеріңізге салайық. Елімізде, осы Елордада, солтүстік жақта әсіресе ауа райы күрт өзгерді, бұрқасын, боран, сондықтан да абай болыңыздар, далаға шыққанда жылы киініп, енді барынша үйде отыруға тырысыңыздар деген керек. Ал шоуға шықпауға, кеңес береміз. Дәл қазір бізде шағын ғана үзіліс, одан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз, алыстамаңыздар. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, қайырлы таң дейміз. Күрес, бокс, аралас, жекпе-жек секілді спорт түрлерінен қазақ жігіттері үнемі жеңімпаз болып келеді. Иә, бұл біздің жігіттерге тән ерекшелік. Дәл қазір Алматы студиясында чемпион асу Алмабаев отыр екен. Иә, ендеше Алматы студиясына сөз кезегін берейік. Берік, Ирина, қайырлы таң. Рахмет әріптестер, қайырлы таң, қымбатты көрермен. Сәрсенбінің сәтті күні Алматы студиясынан бағдарламаны ары қарай жалғаймыз. Арма ардақ тағайын, атқан таңның ақ тілегі өздеріңізге жолданады. Күндеріңіз көңілді, таңдарыңыз шуақты болсын. Ал біздің төрімізде бүгін ерекше қонақ джиу-джитсудан әлем және Азия чемпионы, қоян-қолтық жекпе-жектен Қазақстан чемпионы Асу Алмабаев. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай, қалай жеттіңіз? Бүгін Алматы ерекше әдемі болып тұр. Ауа райы тамаша, әдемі. Ақ қар жауып тұр, аппақ қар болып, барлық жерде қалың қар жауып тұр, анда сіркіреміз. Сондықтан сәл кешігіп қалдық жолда. Ренжімеңіздер. Ештен кеш жақсы, келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Енді 2013 жылдан бері асу сіз ережесіз жекпе-жекте өнер көрсетіп келе жатырсыз. Біздің білуімізше осы кезге дейін 14 жекпе-жек өткіздіңіз. Сол төккен теріңіз, еңбегіңіз бағаланып, енді UFC тұжырымында өнер көрсететін уақытта келіп қалған сияқты, иә? Айта отырсаңыз. Иә, сол жас кезімізден бастап тек MMA-мен емес, одан да бөлек жаңағыдай спорттармен айналыса келе осы спортқа келдік. Соның бірі джиу-джитсудан, комбат джиу-джитсудан көптеген жарыстарға қатыстық. Сол жерде Тілеумбетов Қанат деген көптеген әлем чемпиондарын тәрбиелеп өсірген жаттықтырушымыз бар. Сол кісі себепкер болып көптеген жарыстарға шығып, сол біздің қатысып жүрген жарыс MMA-ға өте жақын болғандықтан қол аяқ барлық ережелер түрімен осы жекпе-жектің түрін таңдап, осы жекпе-жектің түрінен қазір профессионалдық түрде өнер көрсетіп жүрміз. Асу, сіздің есіміңіз туралы сұрағым келіп отыр. Асу деген есімді шыны керек көп кездестіре бермейміз, көп есте бермейміз. Атыңызды кім қойды? Атым қою өзінің бір кішігірім себептері бар. Анам мен дүниеге әкелетін кезде көп қиналған көрінеді. Мысалы, ауыл ол кезде ауылдық жерде тұрды, Жамбыл облысы, Сарысу ауданында. Сол жердегі тұрақты ауруханаға барған кезде жаңағындай сізге босануға болмайды деп қайтарып жүрген. Одан кейін орталыққа барған, ол жерден де қайтарып жүрген. Соны Тараз қаласына барған, ол жақтан қайттан қайтарған, сөйтіп өрті алықта бір таныстар арқылы сол жерден қайттан разрешение алып, босанып, содан дүниеге келіп, содан өзімнің папамның нағашы бар, әкемнің. Сол кісі көп жүгіріп, әрі-бері 25-ші қаңтар күні болды, күн қатты суық болған дейді әйтеуір сол кезде. Соған орай жаңағындай біраз әрі-бері жүргендіктен жаңағындай асуларды деген асудан асып, әрі-бері көп қимылдағандықтан асу деп қойған көрінеді. Енді атыңыз затыңызға сай болып, осы спорт жолында талай асулардан асып, биіктерді бағындыруыңызға біз тілектеспіз. UFC деп отырмыз ғой. Қашан енді сіздің жекпе-жегіңізді көруіміз мүмкін UFC тұжырымындағы? Алла бұйыртса, осы жылы, осы 2020 жылдың аяғына дейін өнер көрсетем деген үміттемін, сенімдемін. Сол жолда еңбек етіп жатырмын, сол жолда
тертөгүп атырк. UFC қазіргі әлемдік деңгейдегі бір бренд болып тұр ғой. Осы ереже жекпе-жектің бүткіл әлем жаңағындай кіріп қақпай қарайтын бағдарламалардың бірі болып тұр. Сондықтан сол жерде қазір осы 24 қаңтар күні өзіміздің отандасымыз Жалғас Жұмағұлов, Сергей Мороз бауырларымыз өнер көрсетеді. Ең бастысы біздің Қазақстанның атынан көрсететін адамдар уже алғашқы болып кіре бастады. Ол біздерге деген жол ашылды деген сөз. Спортшыларға. Сондықтан ол күннің де ауыл алыс емес. Спорт деген өзі өте қатал сала ғой. Жеңістер мен жеңілістер қатар жүреді. Осы уақытқа дейін 14 кездесу өткізіп, 12-сінде жеңдіңіз. Бірақ сонда да сәтсіздіктің, жеңілістің ащы дәмін татқан кезде сағыңызды сындырмай, сізді алға жетелейтін, шабыт беретін, күш беретін не нәрсе? Ондай кездерде көбінесе енді сол бір жаңа кез келген адамның басынан өтетін сияқты әрбір спортсменнің де бір сондай бір күндер болады, бір жылдар өте көп жаңа жеңілістерге бой береді. Ол жерде енді Алла Тағала сынайтын шығар деп ойлаймын да, осы өзінің жақсы көрген ісінде соңына дейін тұра ала ма, тұра алмай ма деген сияқты. Өйткені сол кезде қатарлас соған спортымен қоса көптеген жұмыстармен айналысатынмын. Енді осын таңдап кейіннен осы затта көп уже артқа қарасам көп зат өтіп қойған екем да алдыға бір бел ортадан тастап кеткендей болып қалатын болдым да өйткені ол жерде ойлар болды негізі тастап кетсем ба өйткені бұл спортта ол кезде ондай бір қатты демеуші де болған жоқ бір қатты бір алдыға қойған мақсат та болған жоқ бірақ артыма қарасам біраз зат өтіп тастап бел ортасынан тастауға қимадым бір жағынан осы спортты жан тәнімен жақсы көріп және соны толықтай түсінгендіктен сондай шешім қабылдадым. Жақсы, мінекей соңғы жекпе-жегіңізден бейне көрініс көпшіліктің назарына ұсынуда. Қарсыласыңыз Дархан Сықақовпен 25 желтоқсанда жекпе-жег өткіздіңіз, иә? Қарсыласыңыз жайында не айта аласыз? Қарсыласым өзіміздің отандас бауырым Дархан деген бар. Ол жерде негізі шығам деген ой болған жоқ маған. Алты қарсылас ауысты, өйткені Бразилиядан екеу шақырдық, олар келіспеді, одан кейін Россиядан соңында бір екі шаптағанда Қырғызстаннан екі қарсылас тауып, солармен біреуімен келісім шартқа отырғанбыз, сол бір аптаның ішінде қайттан ойынан айныды, келесімен тағы келісім шартқа отырдық. Ол сол келетін күні бір күн қалған кезде жаңағы ковид деген қазір өзімізде осындай ауру шығып отыр, сонымен аэропорттан ұша алмай қалды. Сонымен бір 4-5 сағаттың ішінде қарсыласы деу керек болды, өйткені барлық жарнама жіберіліп болған, уақыты белгілік болған. И соңғы главный бой вечері менікі елдің бәрі уже күтіп отқаннан кейін. Осы ковидтің себебінен бір жыл бойы жаңағы өнер көрсете алмадық қой, дұрыстап. Бұл орайда енді Дарханға алғыс білдіруіміз керек сияқты, аяқ астынан ұсыныс жасалған кезде бас тартпай бірден бел буып шыққаны үшін, иә. Қазақтың әрбір жігітінің ішінде жүрегінде намыс деген зат бар ғой. Бірден ол бір жоқ шықпайым деген зат болған жоқ. Бірден келісіп. Енді жекпе-жектің үзіндісін көргеннің өзінде мен жүрегім ауырып кетті шынымды айтсам. Сіздің жақындарыңызға тіпті қиын шығар. Жалпы сіздің осы саланы таңдауыңызға қалай қарады? Басында жас кезімде осы саламен жаңа жекпе-жекпен айналысып жүрген кезде үйдегілер білмеді негізі мен осындай бір қатты бір спортпен айналысып жаңағындай бір жекпе-жекпен айналысып жүрген мен джиу-джитсуға былай чемпионат мира неше түрлі жарыстарға барып жүрдік сол кезде ойлады ол кісілер енді өз үшін дайындалып жүрген шығар деп ше кейіннен телевизордан көре бастағаннан кейін бастап уже айтты былай мені анам да әкем де андай боевой дейді ғой боевой адамдар ондай бір қатты бір таң қалып мынау тар жарақат алып қаласың ой берген жоқ өйткені үйдегілердің көбісі мен үйдің үлкені болғандықтан менің шешіміммен көбінесе андай келіседі өйткені мен ондай бір болмайтын шешімдер көбінесе қабылдамаймын да мысалы осы менің болашағым болып тұрған сияқты әкем де айтты жарайды осы жолды енді соңына дейін бар тастап кетпе мығым бол деген сияқты заттарды айтып наурыз демеу беріп дұға етіп отырады. Асу, сіздің әзіл қалжыңға жақын екеніңізді ерекше атап өтуіміз керек. Әлеуметтік желіде Айдар Шәрібаев кәсіпқой боксшы бауырымыздың парақшасынан ба көріп қалдым ғой деймін. Егер
күресші осы жекпе-жек барысында аяққа қарай ұмтылса, сен не істейсің деп сұрақ қойған кезде бірден мойнынан қысып, қылқындырып, ұйықтатып, үстіне көрпесін жауып, таңғы 6-ға дейін 6:30-ға оятқышты қойып кетемін деп айтқаныңыз бар. Жалпы бұл айтқыштық әзіл-қалжыңға жақын болуыңыз, отбасыларыңызда барлығы сондай әзіл-қалжыңға жақын ба? Қайдан келген өнер бұл? Енді біз бәріміз жаңағындай сборда жатамыз. Көбінесе үйдеміз, біз тыста жүреміз. Мысалы, отбасымызды қалдырып, бір жаттығуға, бір 15 минут сол жерде өнер көрсететін болсақ, соған бір 60-70 күнімізді арнап жаттығулардан өтеміз. Сол кезде тек спортсмендер ғана боламыз да, ол жерде олдар. Сонда күнделікті бір затты ойлай берсең, ол моральды түрде шаршап қаласың да. Соның арасында әзіл-қалжыңды қосамыз, басқа да заттарды қосамыз, сол кезде ойымызды серпітіп, жаттығуға деген жаңағындай нелерімізді, желанияларымызды ашып, солай-солай күнделікті бір-бірімізбен сондай қарым-қатынаста болмасақ, ата бірден серьезный жаңа бір қалыпты өмір ол адам моральды сындырып жібереді да, сондықтан ара-арасында қалжыңдап ойнап тұрамыз. Спорттан басқа немен айналысасыз? Қандай хоббиларыңыз бар? Спорттан басқа хоббиім сол спорт. Футболмен, футбол ойнаған жақсы көремін бос уақытымда. Осы қыстың күндері шаңғы тепкенді жақсы көремін. Сол спорттан алыс кетпейтін хоббилер ғой бәрі. Ал боксқа көз қарасыңыз қандай? Боксқа? Спорттың барлық түріне көз қарасым жақсы. Өйткені біз ереже шекпе-жек болғаннан кейін бізде барлық түрде қамтуға тура келеді. Боксты да, күресті де, грэпплингті де. Сондықтан әрқайсысында біз бір кандидат мастер спорта әрқайсысынан болуға тырысамыз. Мастер спорта болмаса да. Рахмет, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін. Сұхбатқа берілген уақыт осылай аяқталып қалды. Ел жұртқа, көрермендерге қысқа нұсқа айтарыңыз болса? Барша қазақстандықтарға келіп жеткен жаңа жылымыз құтты болсын. Жаңа жылда осы көптеген әрқайсымыз қандай салада болмасын, сол саламызда көптеген жетістіктерге жетейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Айтқаныңыз келсін. Көп-көп рахмет. Сіздің де жеңісті күндеріңіз көп болсын. Рахмет. Студиямызда қонақта болған Асу Алмабаев, ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Өнерде де, ғылымда да, спортта да әркімнің өз таңдауы бар. Дұрыс таңдау жасау жетістікке жетудің негізгі кілті. Біз сіздерге бүгін бокс жайында айтқымыз келеді. Иә, егер сіздің қызығушылығыңыз көп болса, нақты қай спорт түрін таңдауды білмей жүрсеңіз, немесе балаңызды боксқа баулыған дұрыс па деген сұрақтың жауабын білгіңіз келсе, келесі бейнесюжетке назар аударыңыз. Айнұр, ауыр ай, тамаша. Тамаша болып тұр. Бірақ бар ғой, бұл жеткіліксіз, бізге бір спортпен айналысу керек сияқты. Дұрыс айтасың, оның бірнеше түрін көрсек спорттың. Сосын бізге қайсы ыңғайлы, сонымен тұрақты түрде айналысамыз. Ішінен біреуін таңдаймыз. Әрине, біреуін таңдаймыз. Бүгін боксқа барсақ қайтып. Бокс. Көрейік, кет, көрейік. Жылдам, Рау, жылдам. Мына жерде кілең жігіттер ғой. Енді қорқам мен. Бокспен негізі жігіттер айналыспай ма? Бірақ енді бізде көрек ақыр келген екеміз айны. Бір қыз жоқ қой. Енді екеміз бар ғой. Көрейік. Кеттік е. Жылдам. Жылдам, бар. Тағы жылдам, тағы. Есіміз бар да елімізді табамыз ғой деймін. Солай сияқты мен де ойлап тұрым, бізге жарамайтын сияқты. Сіздер кімге келіп едіңіз? Біз боксқа келгенбіз негізі, бірақ сіздердің жаттығуларыңызды көріп, қорқақтап кетіп бара жатырмыз. Жүрек сынып қалдық. Қорқатын ештеңке жоқ, мен сіздерге үйретемін. Спортқа келгеннен кейін ең бастысы разминка. Дене қыздырамыз, содан кейін мен сіздерге үйретемін. Қазір айланып жүгіреміз. Айтпақшы, бокс салына келгендегі басты мақсат кәсіби боксшы болу емес. Өзімізді қорғауды үйреніп, күш қуатымызды толықтыру. Ендеше бізге сәттілік тілеп қойыңыздар. Бокста ең бастысы стойка. А, былай? Ааа! Былай, бұрын сұрды. Ааа, кет, оңға. Неге отырмыз? Тұрамыз. Перчатка егеміз.
Айнур бару үшін бокс грушасынан алып жатқандай. Алайда жан дүниесі жағымсыз энергиялардан біраз босап қалған анық. Нанырсан бола ма? Оралсан зұрыңыз. Өйткені бірінші келген адам бұны ұрат деп ойламайын. Ұрып көріңіз? Себебі мұна ұстатпайды. Иә, себебі ұстатпайды. Ал менен көрейін. Ал жанар өз бабында сияқты. Алғашқы жаттығу үшін бұл үлкен нәтиже. Мен кейін кезде жиі байқаймын, қыздар спорттың осы түрімен көп айналысып жүр. Сіз қалай ойлайсыз, бұл қыз балалардың айналысатын спорты ма, бокс? Жоқ, мен өз ойым, енді өз-өзін қорғауға ретінде айналысса бұл спорт. Болады, иә. Ал кәсіби деңгейде жоқ, ерлердің спорты ғой бұл бокс деген. Бокстан бетіміз қайтқаны рас. Дегенмен біз мұнымен тоқтамай өзгеде спорт түрлерін байқап көреміз. Себебі таңдау еркіндігі қашанда бар. Міне, иықпен жақты қорғау керек. Сосын, былай, сізді ұйықтады бұлай атқыш қалдырып жүрмейін жаныңызға. Біздің әріптестеріміз Айнұр мен Жанар мықты. Жалпы боксшылардың қатарына қосылуға, Ирина, сен қалай қарайсың? Мен қарсы емеспін, негізі ол жаттығу түрі ретінде қарайтын болсақ, өте жақсы, денсаулыққа пайдалы және салмақ қууда оны жиі қолданады. Бокс фитнес қыздар үшін салмақ қууға өте пайдалы, иә? Иринадан мінекей осындай кеңес, лайфхак қабыл алыңыздар. Қазір біздің эфирімізде шағын жарнамалық үзіліс, қымбатты тыңдарман көрермен қауым, одан кейін Нұр Сұлтан қаласындағы әріптестеріміз ары қарай жалғастырады. Алыстамаңыз. Келе эфирдеміз, қымбатты көрермендер, жаңа ғана алматылық әріптестеріміз жұмысты бізге табыстаған болатын эфирді. Енді бір қызық маған ұнағаны жаңағы бокс туралы сюжет. Біздің аруларымыз барға. Сіздер, егер осындай мүмкіндік болса, қай жаққа баратын едіңіздер? Қай спорт түріне? Негізі боксты мен бұрыннан бері өзім сүйіп көретін спорт түрінің бірі, сондықтан 4 жасынан бастап болымды боксқа бердім. Каратэге баруға болады, бірақ енді бокске оның барып жүргені көрініп тұр. Қолы қайта-қайта бұлай кетіп қалғанда, бірінші жаққа қарай. Жақсы, бұйырса, біздің аруларымызда дәл осындай бейнесюжет күтіңіздер, қымбатты көрермендер. Ал біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. 1992 жылы қаңтар айында ұлттық ұланымыз құрылған болатын. Қоғамдық тәртіппен қауіпсіздікті қамтамасыз етіп келе жатқан ұлттық ұланның осы айда туған күні. Әріптесіміз Ардақ Қасымхан құттықтай барып та, ендеше дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шықпақ. Ардақ, эфирдесің? Қайырлы таң, құрметті әріптестер, қайырлы таң, қымбатты тақжолпанның көрермендері. Біз таң сәріде тарихы 1992 жылдан бастау алатын ұландықтардың ордасына келдік. Қырағы сақшылар дайындайтын құтты ордаға келуіміздің өзіндік себебі бар. Себебі биыл ұландықтар өздерінің 29 жылдығын атап өтті. Яғни мерекелік атмосфераны сіздерге жеткізу үшін дәл қазір біз осы жерде тұрмыз. Менің қасымда ұлттық ұлан ән би ансамблінің жетекшісі Дархан Рахымбалиев мырза. Қайырлы таң, мереке құтты болсын. Көп рахмет, баршаңызға, барша қазақ еліне қайырлы таң дейміз. Тамаша, енді Дархан мырза, рұқсат болса сізден сұрайын. Бұл азаматтар кәсіби жауынгерлер, дұрыс па? Әрине. Енді кәсіби жауынгерлер болғандықтан ән айту қаншалықты қиын бұл сіздерге? Олар басты мақсатта кәсіби музыканттар. Яғни оқу орындарын бітірген, сондықтан бұл жерде қызметші болып жұмыс істейді ұлттық ұлан ансамблінің құрамында. Ұлттық ұлан ансамблінде қызмет жасайды, бірақ дегенмен қызмет жасай отырып, сонымен қосымша бірге ән шырқайды. Әрине, әрине. Тамаша. Енді тағы бір сұрақ, ұландықтар биыл енді бізде карантин, елімізде ахуал болды. Сіздердің жылда беретін, қателеспесем, арнайы күндеріңіз бар. Яғни белгілі осы ұландықтар мерекесі болған кезде сіздер белгілі бір мекемеде үлкен концерт бересіздер. Биыл сол концерт болды ма?
әрине көрерменсіз түсірілім өтті, хабар арнасы түсірді. Қазақстан концерт залында дәстүрге сай ұлттық әнби ансамблінің есеп беру концерті ұлттық ұланның құрылған күніне арнайы үлкен концерт өтті. Халық көрермен болған жоқ, бірақ түсірілім үшін концерт. Да, түсірілім болды. Тәуелсіз елдің қалқаны деген атаумен үлкен концерт бердік. Баршамызға мәлім, биыл Қазақстан Республикасының 30 жылдығы сондай атаумен үлкен концерт өткізіп шығардық. Енді мына әлемдік деңгейде сіздерді осы әнби ансамбльдердің арасында байқаулар болады ма? Біздің ұлттық ұланның бас қолбасшысының қолдауымен осы Қазақстанда әскери керней атты үлкен музыкалық фестиваль өтеді. Оған Қытай елінен, Ресей елдерінен, Қырғызстан елдерінен көптеген әскери оркестрлер келіп, осы Қазақстанның әскери оркестрлерімен үлкен фестиваль өткіземіз жыл сайын. Біздің жетістігіміз. Да, иә, бұл біздің жетістігіміз. Енді карантин уақытында 20-шы жылы болмады, дегенмен 21-ші жылы бәрі ойдағыдай болып, фестивалімен жалғасады деген ойдамыз. Тамаша, керемет. Енді дәл қазір артымда міне мен барлық азаматтардың формасын байқап, сізден сұрағым келіп отырғаны, бұл яғни әнби ансамблінің қатарындағы жауынгерлермен қарапайым басқа өзге, яғни жауынгерлер, ән шырқамайтын жауынгерлердің формасы өзге, әлде барлығы бірдей тәртіп бірдей ме? Әрине бірдей, мына сіздер көріп тұрған артымыздағы құрмет қарауыл ротасы, оның ор жағында қазір сіздерге ән салып беретін бұл ұлттық ұлан әнби ансамблінің ерлер хоры. Яғни енді мен көріп отырғанымдай, ар жағында қателеспесем хор, иә? Ал мына бергі жақтағы азаматтарды қалай атаймыз? Құрмет қарауыл ротасының сарбаздары. Бұлар сарбаздар. Яғни төменгі жақта тұрған кәсіби сарбаздар, ал жоғарғы жақта бұл бізде әншілер. Кәсіби музыканттар. Құрмет қарауыл ротасы бұл отан алдында өздерінің борышын өтеп жатырған біздің сарбаздарымыз. Тамаша, керемет. Енді отан алдындағы борышын қорғай отырып, сонымен бірге халыққа көңіл күй сыйлаудың өзі оңай емес. Қолдарындағы қару жарақтың атауын және қандай атап өтсеңіз? Бұлардың қолындағы карабин. Солармен қазір ұлттық ұлан әнби ансамблінің ерлері ән салғанда олар өнерлерін көрсетеді сіздерге. Яғни олардың серіктері деп айтсақ болады ғой, иә? Енді бүгін арнайы сіздер үшін құрметті көрермендер, Таңшолпанның көрермендері ұлттық ұланның сарбаздары ән ғана дайындап қоймай, сонымен бірге дефиле әзірлеген екен. Енді мүмкіндік болса сөзден гөрі іске көшсек, қазір сіздерге бір кішігірім көрерменсіз концерт ұсынайық. Тамашалаңыздар. Сабырлашып қан болын, санаған күндей тұрам, қимай жылаған, тапсырамаған, сол қарам.
Міне құрметті көрермендер, таң сәріде өздеріңізге әзірлеген ұлттық ұландықтардың өнері осындай болды. Енді Дархан мырза, шын жүректен тағы да сіздерді 29 жылдықтарыңызбен құттықтаймыз. Келер жылы айтулы дата, сол датада ендеше таң шолпанның көрермендеріне тағы да көңіл күй сыйлаймыз деген ойдамыз. Ендеше жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Еліміздің тыныштығын сақтайтын ұлттық ұландар жасай берсін. Құрметті әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде, бізде осы. Рахмет, рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесіміз Ардақ Қасымхан ұлттық ұланның мерейтойына тағда біз өзіміздің тілегіміз жолдағымыз келеді. Расыменде біздің тыныштығымызды қорғап жүрген біздің сарбаздарымыз, батырларымыз аман болсын. Сіздердің құрметтеріңізге келесі бір әсем әнді арнағымыз келіп отыр. Қабыл алыңыздар. Сарысың ба, қарасың ба, сенің де бар өз орның адамдар арасында. Өзің біл сөнесің бе, жанасың ба, озасың ба, әлде қаласың ба. Тоздырып тебінгісін тағасында, арманыңның арғым мағым мінеп шабасың ба. Өмірдің қайғысын мен баласында жеңемін деп айта аласың ба? Тоқтамасың алғанда аспан құлап кеткен жоқ. Өмір әлі өткен жоқ адам бұл арманда. Ешқашан да оңай жолмен жеткен жоқ. Жүректің таласында бұлттардан өтемін деп қанатты қағасың ба? Тұрғанда түпсіз жардың жағасында сағы бір қадамға барасың ба? Көтеріп шыға білсең дарышыңа күншілердің табасында жалған жаласында. Кездескен бар мен жоқтың
Тікелей эфирде таң шолпан, біз бағдарламаны одан әрі қарай жалғастырамыз. Сағат тілі 08:43, яғни жұмысқа шыққан біздің көрермен болса, қалын киініңіздер, жолда абай болыңыздар дегіміз келеді. Ал бүгін бізде қонақта Нұр-Сұлтан қаласы өркен әлемі балабақшасының әкімгері және мейірбикесі Мадина Медирова ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Қалай жеттіңіз? Жақсы. Дала суық екен. Тоң қалған жоқсы? Үйренген. Үйренген салқынсыз. Астанының суығына, аязына үйрен қалған екенсіз. Үйрендік аха. Аха, жақсы екен. Енше біздің сұхбатымызға көшем. Енді коронавирусқа байланысты еліміздегі білім беру бағдарламасына біраз өзгерістер енгізілді. Қазіргі уақытта оқушылар мен студенттер қашықтықтан оқып жатыр. Кезекші топтар ашылды 15 балаға дейін. Осы тұрғыда балабақшада қандай өзгерістер бар? Осы коронавирус эпидемиясына байланысты бұрын бізде қандай санэпидемиялық талаптар болды да, бірақ қазір сол талаптар кішкене күшейтілген түрде жүргізіліп жатыр. Жаңағы айтылғандай, мемлекет балабақшадағы да және жеке балабақшада бір талапта жұмыс жасаймыз. Бізде ешқандай айырмашылық жоқ негізі. Сол жаңа сіз айтқандай, 15 бала жаңағы кезекші топ жұмыс жасап жатыр. Өйткені ол кезекші топтағы балалар, ата-аналар жұмыс жасайтын ата-аналар. Ол балалар қабылдану керек негізі, қазір жұмыс жасап жатырмыз. Және балаларды қабылдаған кезден бастап мен кішкене түсіндіре кетейін. Таңертең жаңағы біз 8-ден кешке 7-ге дейін жұмыс жасаймыз, 19:00-ға дейін. Ата-аналар алып баланы алып келгенде міндетті түрде маска, бетперде тағу керек. Және біз қабылдап алғанда ата-ананы ішке кірмейді. Сырттан береді. Сырттан қабылдап аласыз. Сырттан шығарып саламыз. Және қабылдап алған соң балаларды міндетті түрде шешіндіріп, жаңа температурасын өлшеп, тамағын, жаңағы тері ылғалдылығын бәрін қадағалап, оны өзіміздің күнделікті дәптерімізге жаңағы тұртып алып жазып отырамыз. Ол балаларды қабылдау, бірақ балаларға келгенге дейінгі біздің жұмысымыз, ол жаңағы біздің жұмысымыз ерте басталады. Жаңағы ертеден келіп, жаңағы 15 минут, 20 минут жаңағы кварцымызды қойып, бүкіл терезелерді желдетіп, жаңағы әр бөлме, жатын бөлмесі, ойын бөлмесі, балалардың жаңағы асхана бөлмесі, барлық жаңағы кварцталады және желдетіледі. Және жаңа тәрбиешінің көмекшісі, яғни да сол кісінің көмегімен бүткіл жер жаңа ылғалды тазалық жүргізіледі міндетті түрде. Ол таңертең ме? Жоқ, кешке. Таңертең. Және ол бір ғана мезгіл емес, күніне үш рет өткізіледі. Әр бала жаңа ұйықтап жатқан кезде ойын бөлмесін кварцтап, жаңа жарты сағат желдетіп аламыз. Кезек-кезек, әр өзінің график дейді ғой, жаңа кестесі бар. Сол кесте бойынша кварцталып, жаңағы тазаланып отырады. Сонымен қатар жаңағы ол балалар немен жаңағы ойын ойнайды. Ойыншықтарында міндетті түрде залалсыздандыра жаңағы міндетті түрде өзінің жаңағы растворлар бар, дайындалған барлығы. Сол раствормен аптасына бір рет міндетті түрде жаңағы ойыншықтардың бәрі залалсыздандырады. Олдан жаңағы тәрбиеші мен тәрбиешінің көмекшісі екеуі бірігіп жасайтын жұмыстар. Қазіргі уақытта сіздің балабақшаларыңызда қанша кезекші топ бар, қанша бала келіп жүр сіздерге? Негізі бір ғана кезекші топ бар, 15-ке жоқ бала келіп жүр. Ол кейде бір екеу келмейді түрлі себептермен, бірақ сол 15 шақты бала. Енді бізде талаптан асып кетпейміз. Енді осы эпидахуалға байланысты мүмкін ата-аналармен жұмыс жасап жатқан шығарсыздар? Ата-аналармен жұмыс жасап жатырмыз, эпидахуалға байланысты бізде жадынамалар да ілініп тұр. Және соған байланысты ата-аналардың бірінші біз балалармен де жұмыс жасаймыз. Жаңағы қолды жуу, бұрын да бар ереже, оны нығайттық. Жаңағы және ол балаларға да қызықты, жаңағы 20 секунд қолды сабындап жуу. Ол балаларға да ойын түрінде де өткіземіз. Ол және жаңағы санау түрінде де балалар жатты 20-ға дейін, біздің кішкентай 2-дегі балаларымызға дейін тілі шыққан балалар жаттап алды. Себебі жаңағы 20 секунд қолды жуу деген, жаңағы әжетханаға барды шығарда қолды жуу, тамақтанудың алдында қол жуу, оның бәрі жаңағы математикалық ойын түрінде де өтіп жатыр. Дәл қазір бізді көріп отырған жас ата-аналарға берілетін кеңес екен. Өзіне түртіп алу, өздеріне түртіп алу. Балалар тек жаңағы кранды қосып, жаңағы қол жуатын сабын бергеннен кейін тек үндемей жумай, балалар жаңа санап тұрып жуса, әндетіп тұрып, ол да бір қосымша балаларға көмек жаңағы. Және әр баланың өзінің гигиеналық жаңағы талаптарына сай жеке шкафтары, қол сүлгілері,
бәрі жаңағы залалсыздандырылып, жуылып, тазаланып тұрады. Және гигиеналық тұрғыдан бәрі талаптарға сай орындалып жатыр. Және ата-аналармен жұмыс, біз ата-аналарға ескертіп отырамыз. Ойын алаңдарына, адам көпшілік жиналған жерлерге көп бармауды. Ол біз жаңағы сақтық шаралары біздің ғана тараптан емес, ата-аналармен бірге жұмыс жасаған жағдайда нәтижелі болады деп ойлаймыз негізі. Тек қана біз жақтан ғана бәрін сақтап қана қоймай, ата-ана да осы сақтық шараларын үйде де қолданса, бәрі жақсы болады деп ойлаймыз енді. Енді сіздерде осы коронавируспен ауырған балалардың ауырған, ата-аналардың ауырған жағдай тіркелді? Бізде бұл қуанышты да жағдай шығар, бізде тіркелген жоқ. Және ұжымдағы қызметкерлерде де болған жоқ ондай жағдай. Бірақ дегенмен де біз жаңағы бір кездер карантин болды, қайтадан жұмыс ашылып басталды ғой. Сол кезде біздегі қызметкерлер, жаңа тәрбиешілеріміз, жаңағы асхана қызметкері, өзіміз ПЦР тестін тапсырып жұмысқа солай келдік. Жаңағы қызметкерлеріңіздің саны қысқарған жоқ па? Саны қысқарды негізі. Қысқарды себебі бір ғана топ жұмыс жасап отырмыз қазір. Бірақ асхана қызметкері, жаңағы тәрбиешінің көмекшісі қысқарған жоқ. Енді қазір Нұр-Сұлтан қаласы, бүгінгі таңда Нұр-Сұлтан қаласы сары аймаққа өтті. Сары аймақ пен жасыл аймақтың ортасында келе жатырмыз. Бірде сары аймақ, бірде жасыл аймақ. Әйтеуір кей кезде қызыл аймаққа бір қадам ғана қалып жатады. Бір қадамнан кейін енді өтіп қалуы мүмкін деген бар. Күні кеше біздің бас санитар дәрігеріміз Астана Нұр-Сұлтан қаласының мүмкін бірер күнде болашақта келер аптада санитарлық талапты қайта қарастыратын болатын шығармыз деген деп айтқан болатын. Иә, сол тұстары. Енді қазіргі уақытта сіздер белгіленген бір тәртіппен жұмыс істеп жатырсыздар. Жұмыс істеп жатырмыз белгіленген бір тәртіппен. Негіз айтып отырмын ғой, бұрын да қалай жұмыс жасадық, сол тек күшейтілді кішкене. Тексерістер қаншалықты, аптасына, айына қанша рет келіпсіздер тексеріп тұрады? Тексерістер енді немі болады деп айтпаймыз, өйткені олардың да өздерінің... Енді қазіргі жағдайға байланысты. Қазіргі жағдайда келіп кететін болады. Аптасына бір рет, екі рет, айына мүмкін? Айына бір рет келіп тексеріп кетеді. Екі аптада бір рет тексеріс болады ол міндетті түрде. Және өзіміздің тарапымыздан жаңағы айтып отырмыз ғой, бүткіл сақтық шараларды қолданып отырмыз. Және балалардың тамақтану мәзіріне де аса қатты көңіл бөліп отырмыз. Өйткені баланың денсаулығы аспен де байланысты, тағаммен де байланысты. Құнарлы тамақтарын, қайтадан әсіп мәзірін қайтадан қарастырып, жаңағы рацион дейді ғой, соған басқа да жаңағы құнарлы, дәрумені мол тамақтарды қосып жатамыз. Және балалардың су ішу режимін қадағалаймыз. Негізімізде ол бар. Осыған байланысты енді қаражат жағы қалай болады, қалай болып жатыр? Қазір бала аз. Қаражат жағы дейсіз, да? Біз енді жекеменшік балабақшасымыз ғой. Біз балабақшаны ашқан кезде біз жекеменшік балабақшасы, біз бұны қаражат көзі бизнес деп ашқан жоқпыз. Негізі балабақшаны ашқан адам негізі бизнес деп ашпайды. Ол сенің жаныңның жылуы, өзің ұнаған затың, ұнаған бизнесті ашасың ғой. Сол ұнаған бизнес ол жағы қаражат жағы аса көп бізді толғандырады деп айттым. Және бізде кейбір болған қаражат жағы тапшы жағдайда ата-аналар тарапынан да көмек болады негізі. Бірақ қаражат жағы бізге енді ол бірінші жоспардың бірінші жағында емес, ол аяқ жағында. Яғни қазіргі уақыттағы осы әлемді жайлаған пандемия сіздің, енді сіздерде жекеменшік балабақша ғой, жекеменшік сіздің балабақшаңызға ешқандай кері әсерін тигізген жоқ деп айта аламыз ба? Кері әсерін тигізген жоқ. Шыны керек. Керінше ата-анамен жұмыс, ата-анамен байланыс болды. Тығыз байланыс орын алады. Дұрыс айтасыз, ата-анамен тығыз байланыс. Бұрында тығыз байланыс болды, қазір де тығыз байланыс. Соншалықты айтып отырмын, қаражат жағы ол жоспардың аяқ жағында. Ең бастысы бізге әр баланың орны,
кемеген балалар қазір атана үйінде отыр ғой. Жұмыс онлайн жұмыс жасап жатқан аталар. Ол балалар мен де біз хабарда отырамыз. Олар мен ол балалар мен де видео звонаққа шығып, ол балаларды да сағынып білісіп отырамыз. Қал жағдайын, денсаулығын. Себебі олар бізде тізімде бар балалар. Тізімде ден де былай ол біздің бір бөлшегіміз ол балаларда келіп жүрген балалар. Қазір енді мына түрлі себептермен жағдайларға байланысты, пандемияға байланысты ата-аналар үйде отыр ғой, ол балалар да үйде отыр. Сағынады балабақшаны, келгісі келеді. Сол үшін біз хабарласып, қал жағдайды білісіп тұрамыз. Енді өркен әлемі балабақшасының тәрбиешілері, тәрбиеленушілері, балалары өркендей берсін деп тілейміз. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Нұр-Сұлтан қаласы өркен әлемі балабақшасының әкімгері және мейірбикесі Мадина Медерова. Ал біз сөз кезегін біздің әріптесімізге береміз. Көп рахмет, Әсел. Біз бағдарламаны жалғастырайық. Енді мамандықтар жайында сөз қозғасақ, биылғы трендте ерекше мамандықтар бар екен ғалымжан. Біз кішкене кезімізде мұғалім немесе дәрігер, тіпті ғарышкер болғымыз келетін. Қазіргі жас студенттер тиктокер немесе блогер болғысы келетін секілді. Оның рас ғалымжан, дегенмен соңғы уақытта өсімдік, мал шаруашылығы, шаш қиюшы, есепші деген секілді мамандар үлкен сұранысты екен. Әсіресе сұранысқа ие қандай мамандық айтайын ба иесі? Қандай? Тракторшылар. Тамаша. Тамаша жаңалық, менің ойымша трендтен қалмайтын жастарға осы жайында сюжет ұсынайық. Мамандық таңдағанда бәлкім керек болар, көрейік. 2020 жылдың сәуір айынан бастап әлемде жұмыссыздар саны күрт көбейді. Оған себеп коронавирус. Ресми мәліметтерге сенсек, 2020 жылдың 3-ші 90-ында жұмыссыздар саны 455 мыңға өскен. Соның нәтижесінде өткен жылдың қазан айында халықтың табыс мөлшері айтарлықтай азайған. Егер халықтың табыстарына өтсек, 2020 жылдың қазан айы бойынша статистикалық алдын ала деректер бар. Солар бойынша 2019 жылдың қазан айымен салыстырғанда халықтың табысы орташа деңгейде шамамен 8,3%-ға төмендеді. Ал карантинге байланысты жұмыссыз қалған 8 миллион азаматқа наурыз бен тамыз аралығында мемлекеттік сақтандыру қорынан 476,1 миллиард теңге қаржы бөлініп, әлеуметтік төлем төленген. Десек те еңбек нарығында әлі күнге дейін бірқатар маманның тапшылығы байқалады. Ақтөбе облысы бойынша ең үлкен тапшылық котельнилардың, операторлардың тапшылығы және тігіншілердің тапшылығы да байқалуда. Алматы облысы бойынша ең үлкен тапшылық социалды қызметкерлер бойынша, фельдшерлер бойынша және жедел жәрдем беру машинелердің жүргізушілеріне болып тұр. Тракторшы. Шаштарас. Жастардың көпшілігі бара бермейтін бұл кәсіптерлері биыл жоғары сұраныста. Өнеркәсіп өндірісі мен құрылыс инженерлері, дәнекерлеуші, аспаз, таксист, медицина саласының мамандары тізімді әрі қарай жалғастырады. Аталған рейтинг арнайы мәліметтерге негізделіп жасалған. Үш дерек көзге сенеді. Бұл өзіміздің ведомстволық базалар, еңбек нарығы туралы және еңбек.кз электрондық биржасының мәліметтері және бұрынғы ұлттық статистика комитетінің қазіргі ұлттық статистика бюросының мәліметтері. Ал жалақы мөлшері ең жоғары негізгі кәсіптер мен лауазымдар, мұнай және табиғи газ өндіру саласының мамандары, кран машинисі, тау-кен өнеркәсібі, көмір өндіру саласының өкілдері, теңіз балықшылары мен электромеханик. Сұранысқа ие мамандықтардың таңдаулы дегендерін назарыңызға ұсындық. Жалақысы жоғары кәсіп түрлері де осындай. Ендігі таңдау өз қолыңызда. Расымен, мен ойымша біздің көрермендерімізге, әсіресе жас түлектерге өте пайдалы бейне сюжет болды. Енді дәл қазір дәл осындай техникалық мамандықтар сұранысқа ие ғой бірінші кезекте. Оның үстіне менің көзіме оттай басылды трактор. Себебі кішкентай кезімде мені ауылдан қалаға пойызға жеткізу үшін әкем сол тракторына мінгізіп алатын. Сол трактормен әрі де бері де жүрген сәттерім. Біз де солай қаладан ауылға келіп, ауылда ойнап жүргенде сол тракторға қызығып, үстіне былай да мініп, былай да секіріп жүретін едік. Негізі трактордың бір несін жүргізушісін алып алу керек, кішкене үйреніп алу керек сияқты. Нағыз ауылдың балалары екенсіздер ғой. Иә, ауылда өстік. Тамаша, ендеше дәл осы тақырыпта әсемен ұсынайық.
бір ауылды еске алып, сағынып, шамал сағынышымызды басып. Эфирдеміз, қымбатты көрермендер, енді ғана қосылғандарыңыз болса, таң нұрлы болсын дегіміз келеді. Ал дәл қазір Таңшолпанның қонақжай төрінде белгілі ақын, журналист, ықылас Ожай мырза. Қош келдіңіз. Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам. Шүкір есендіктер. Төрлетіңіз. Төрлетіңіз. Қош келдіңіз. Біздің Таңшолпанның жаңа студиясы. Ой, бәрекелді. Қал жағдайыңыз қалай? Шүкір есендіктер. Барлық жақсы. Аллаға тоба. Қош келдіңіз тағы да. Енді сіздің шығармашылығыңыз туралы шамалы сөз қозғасақ, әңгімелессек деген мақсатпен шақырып отырмыз. Бұйырса, жақын арада бір үш кітап шығады деп айтып қалдыңыз. Осы турасын айтып өтсек. Ол енді былай ғой. Амандық берсе, алдағы наурызда 40-қа келетін жағдайымыз бар. Құтты болсын. Соған байланысты енді үш кітапты даярлап отырмыз. Бірден үш кітап. Енді солай деп жобалап отырмыз. Сосын бір компакт диск шығарсақ дейміз, енді ептебе ән айтатынымыз да бар. Сөйтіп үш кітап бір компакт дискімен ақырын 40-ты бір қорытындылаған секілді. Соның дәл қазір енді екі кітап бейне жіптен шығып дайын тұр. Енді үшіншісі сол жазылу үстінде қазіргі сәтте. Осындай дүниелер. Бұл енді айта кетейін, енді біреуі ол өлі, екіншісі жалпы менің көп қаузап жүрген дүниемнің бірі мынау еркін ойлау және көне қағидаларды қирату деген кітап. Біз енді өзің білесің, 300 жылдық орыстың отарында болған халықпыз. Ориентализм деген жеке ұғым бар. Қазақтың ойлау санасының барлығын енді мына бір сөз бар ғой тарихта. Отар елдің тарихын отарлаушы ел жазады деген. Сонда біз мына ойлау формамызда, санада, мына менталдік санамызда көптеген ағаттықтар бар, қателіктер бар.
сосын бұл қазақ бір қара жерден бөлек тұрған жоқ қой. Адам жалпы біздің ойлау, мына ауқымымызды, масштабымызды әлемдік өркениеттің тезінде, контекстінде сол. Негізгі кітаптың лейтмотиві сол. Қазақтың ойлау призмасын көтеру, соның ішінде біздің алыптар галереясы. Иә, алыптар галереясы. Оған байланысты да енді көп қателіктер бар. Мысалы, Абайдың шығармашы болсын, тіпті Әл-Фараби болсын, Шәкәрім болсын, сондық ұғымдардың барлығына ғылымда герменевтика деген ұғым бар, интертекст деген ұғымдар бар, жаңадан келіп жатқан ұғымдар бар. Соған байланысты оларда символға, рәмізге жақын ұғымдар. Соның барлығы шындығында біз шекеге пергенде тек айтылған сөздер емес, оның бәрі негізінде. Оның бәрінің өзінің астары бар, Абай айтады ғой. Жаңағы түсінші сыртын қойып сөздің ішіндейді, ішіне қарай үңгу. Енді қысқасын айтқанда бір жаңа көзқарастың тезінде, жаңа пайымның тезінде жазылып жатқан дүние. Енді мен өзі өзімді мақтап не деймін, енді әуелі кітап шықсын, алдыңғы енді бұл мәселелердің кейбір дүниелерді алдын ала баспасөзде жарияланды, қабылдамаған аға буынның қабылдамаған көп жағдаяттары болды. Ғылым сонысымен қызық қой, біреу-біреуді қабылдамаумен, қарсы болуымен сондай ғой. Сөйткен жаңа түстіктер сіңе қоймайды. Дегенмен менің ойымша қазіргі ұрпақ, кейінгі ұрпақ енді еркін ойлайтын ұрпақ десек те болады. Менің ойымша қазіргі ұрпаққа бұл кітабыңыз, бұл еңбегіңіз ерекше ұнайтын секілді. Негізі жазылып жатқан мақсат та сол ғой. Себебі мен батып баратқан күнге емес, шығып келе жатқан күннің шапағына сенетін адаммын. Себебі қазіргі 10 жыл университетте, Евразия университетінде сабақ бергендіктен қазір өзі X, Y, Z деген ұғым бар ғой ғылымда. Қазір зерттім, сол қазір миллениумдер дейді, мысалы 2000 жылдардан келгендер ғылымда әлеуметтік танудағы миллениумдер буыны дейді, миллениумдер статусы әлемдік әлеуметтік тану ғылымында сондай статусы бар олар. Миллениумдердің қазір ойлау призмасы мүлде бөлек. Сондықтан бұл түсінік жас аудиторияға негізделген, жас ұғымға негізделген шаруа ғой. Себебі өзі адамзаттың тарихы деген тұлғаның тарихы. Өзі тұлғаның тарихынсыз адамзаттың тарихы шықпайды. Сондықтан біз тұлғаға міндетті түрде кіріптарымыз. Тұлғасыз біздің қиын болады жағдайымыз. Сондықтан мысалы Абайдың индикаторынан өткен, Әлиханның сүзгісінен өткен таным керек қой бізге. Мысалы діни тұрғыдан болсын, саяси тұрғыдан болсын, ол керек болса. Осы ұғымдардың барлығын жаңаша көзқарастың тезінде енді жазып шықтық. Ал енді жаңағы екінші бір кітап жайында енді мен өзім бере кетейін. Ол енді жаңағы адам тану баяны деген адам антропологиясы. Негізі бұл адам сыны деген болмай ма? Адамның сыны. Мысалы жылқының сыны дейді, жылқы бүйтіп қарап тұрады да, мысалы мынау қас тұлпар дейді, бірден таниды ғой. Дәл сол секілді ғылымда оны физиогномика дейді жаңағы. Адамның көзіне байланысты, құлағына байланысты, дене тұрқына байланысты осы айтылады. Яғни бұл да бізде баяғыда ұмытылып қалған ілімдер ғой. Осыған байланысты қаншама жылдар бойы қазақтың уақыттың шөгінің үстінде қалып кеткен, уақыттың жаңағы тозаңында шаңында қалып кеткен белгілі мақалдарды аршу арқылы, оны реконструкция жасау арқылы осы ұғымдардың тұтастай түрегелдік аяғынан деп ойлаймын. Сондықтан бұл еңбек маған оңай болған жоқ. Біршама қиналдым, шаршадым. Енді соның берсе нәтижесін көрсек деп. Енді бұл жерде сіз ғылымды зерттеп тұрсыз ғой. Иә, адам. Иә, тағы да ғылым ғой, тағы да ғылым. Мысалы. Бұл сол енді үшінші кітап өлең. Енді оқырман біледі ғой деп ойлаймын мен енді. Соның енді төртіншісі жаңағы айтып отырмын. Ептеп ән айтатынымыз бар, ән жазатынымыз бар деген секілді. Оны да бір енді қаттап шоттап қойсақ деген. Тамаша. Енді осы кітаптарыңыздан немесе жаңа шығатын кітаптан бір эксклюзив болсын, біздің көрермендерімізге бір өлең оқып берсеңіз, рұқсат болса. Жақсы, мен рұқсат болса фейсбукке неге қарап оқиық, өйткені өзі еске сақтау қазір қиын ғой. Дұрыс айтасыз, әрине. Бұл өзі өлең енді дегуманизация деген өлең. Дегуманизация кішкене тақырыбын айта кетейін. Ол енді адамнан адамгершіліктің кетуі. Декультурация деген ұғым бар, адам мәдениетсіздік. Енді қазіргі Оксфорд университетінің белгілі бір стратегтерін бағалау бойынша мынау жалпы хайп дейміз ғой, мынау популизм адамзаттың ең бір түбіне жететін жағдаят деп қорытынды шығарып отыр. Өйткені шындап келгенде ол бар тенденция ғой, оған біз қарсы тұра алмаймыз. Сондықтан дегуманизация деген өлең, соны сіздерге оқып берейін онда. Кермек ақыл кімге керек білесіз, түптің түбі қорлану. Бір ғажайып шариғат бар әлемде, белден төмен ойлану. Шын шариғат осы ғана мен білсем, бәсі биік басқадан адамзатта аят екеу табынар, жыныс мүше асқазан. Кестелі сөз кемеңгер боп көріну, мұның бәрі бер жағы қой құрысын, сөз қылмай-ақ қояйық жүзіміздің ар жағын.
бес сезімнен биіктесе көрінер. Ауызы бар қолдыңда, жұпары бар, тозаңы бар, түшкіртер жалғыз тамшы ойдыңда. Шым махаббат, гүл мейірім аруят, бұлар неткен ұлы сөз. Мұз бетіне гүл қаулайды олырас, тамып кетсе жылы сөз дейді. Тамаша, не деген мағына, терең мағына арасын. Бұл жердегі жаңағы. Соғы енді мына Жапонның бір мақалы бар. Өте бір өзім. Мен өз өмірде адам өз бойтұмар тұтатын екі сөздері болады ғой. Мына көбінде мына данышпандар не бір ұлы сөздері екі ақ ауыз, бір ақ ауыз сөзді мен мына дүниені бүктеп кететін ойды сыйға жібереді ғой. Соның бір Монтеньнің бір сөзі мысалы, дүниедегі ең үлкен алып түрме надан адамның бас сүйегі деген. Рас қой, адамның надандығынан артық түрме бар ма мысалы адамның? Сол секілді мына Жапонның бір мақалы бар, жиі айтып жүретін. Жалғыз ауыз жылы сөз дейді, қыстың үш айында жылытады дейді. Жалғыз ауыз жылы сөз қыстың алты айында жылытады дейді жапондар. Адамға мен шындап келгенде айтамын, адам өзі шындықта бораннан тоңбайды менің білуімде, аяздан үсті тоңбайды. Адамды қалжырататын да, пұшайман қылатын да, ол өзі мынау суық көз қарастар. Солай ғой енді адамды жаңағы менсінбеу деген ұғымдар осы ғой. Адам әйтпесе табиғаттың белгілі факторлары, ол керісінше табиғи ырғақ деген ғажап нәрселер. Сондықтан адам осы суықтан емес, адамның көз қарасынан, немқұрайлығынан үсіп өтіп қалады ғой деп ойлаймын. Сондықтан жаңағы негізі ол өлеңге жазылуға себепкер болып қалды. Бұл ретте менің ойымша біз адамдар қазіргі кейінгі ұрпақ та эмоционалды интеллект жоқ секілді менің ойымша. Сондықтан да жаңағыдай сіз айтқандай көзқарасқа сынып қалады, депрессияға ұшырайды, стресске ұшырайды деген секілді. Енді кейінгі ұрпақ деп жатырмыз ғой аға. Өзіңіз айттыңыз жаңа, мен білуімше сіз Хакім Абайды зерттеген жансыз, сол туралы жазған жансыз. Енді қазіргі миллениумдар ұрпағы Абайды тани біле ме? Түсіне біле ме? Қалай ойлайсыз? Бұл өзі былай ғой. Бұл жерде бір ашалап айтатын бір дүние бар. Мынау автор мен мәтін деген екі бөлек нәрсе. Мен енді оның Ролан Бартты авторды өлтіру деген дүние бар. Енді ол үлкен әңгіме. Бізде ең басты мәселе жаңа текстпен жұмыс жасау. Өйткені текстте адамды уақыт бар. Бірақ текстте мәтінді уақыт болмайды. Мәтін шексіз. Түсіндіңіз бе? Мәтінмен жұмыс жасау керек. Мысалы бізде Абайдың өзінің өлшемі бар, мен мақтанға құл емес деп. Біздің бір жаман бір түсінік бар да, бір өте жабай бір түсінік бар деп айтуға болады. Бір ауыз мұртына ұстара тимеген бір жаман түсінік бар, ол не десеңіз, бізде мысалы Абайдың ассоциациясы, Абай десе біздің көз алдымызға не елестейді? Бір үлкен ақсақал елестейді, бір толық ақсақал елестейді, солай ғой, бір отырған. Шындығында Абай деген ол емес. Абай деген шындығында да ақыл ойдың принциптері, ар-ұят мәселесі. Оны менталдық тұрғыдан қарау керек. Бізге Абай деген оның тағы да айтайын, қайыр айтайын ассоциациясы адам болмау керек. Принциптер, ұяттар, арлар мысалы, осындай ұғымдар болу керек. Өкінішке қарай біз бірден жаңағы Абай айтып отырмыз ғой, жаңағы мен мақтанға құл емес деп, біз Абайды түсіну дегеніміз оны мақтай беру деп ойлаймыз. Түсінесіз ғой, оны мақтай беру, ой ол ғаламат болған, ол кемеңгер болған, жаңағы штамптар бар емес пе дайын. Ол дегенде жаңағы әлемдік ақыл ойға олжа салған, міне пәленшен аударған, түгенше осындай біріміздің аузымызға біріміз түкіргендей түсінікпен әлі келе жатырмыз. Шындығына келгенде бұл түсініктердің де бұзылатын уақыты болды ғой деп есептеймін. Мен оны тіпті әлеуметтік желіде де жаздым. Мысалы Абай жылы биыл аяқталды ғой, енді Абай жылында аяқталғандағы белгілі бір мен күтпеген дүниелердің болғандығын, ондай түсініктің керек болса көп адамның ұғымының санасына кіріп шықпағандығы жайлы енді айтылып өтті. Енді бұл расымен де өзіңіз айтқандай үлкен әңгіме. Бір бөлек отырып сұхбаттасамыз. Тікелей эфир уақытымыз шектеулі. Жаңа өзіңіз айттыңыз, дискіңіз шығады, компакт дискіңіз шығады дедіңіз. Енді домбыраға келіп бір әудеп жіберсеңіз. Деу ән айтсам болар еді, бірақ қазір енді дауыс ашылған жоқ қой. Сондықтан мен қалған әнді кішкене орташа ән айтып берейін. Ошада қарсы ұясы жан ұғарды
қарсаң, көлкі қарсаң. Түскендей сен есімей, мен перизат тамады орамалға. Көздің жасай-ай, бір бидай арпа, өзіңді қалқай. Бір бидай әнім, өзіңді жаным. Ошадай аққу күлдің бай паңдаған қалқаға бір сырым бар айталмаған. Тұндырған тостаған қай қағаш айдай көзінен айналдай. Жаутаңдаған ай бір бидай арпа өзіңді қалай. Бір бидай әнім өзіңді жаным. Тамаша, тамаша, мені қойымша тек қана мен ғана емес біздің көрермендерімізде тамсанып тыңдады. Не деген беріліп айтылай, тамаша. Рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге, шығармашылық табыс тілейміз. Қымбат көрермендер, бүгін біздің студиямызда қонақта болған ақын, журналист, және өздеріңізді көріңіздер, дәстүрлі әнші Ықылас Ожай Мырза. Ұлттық арнада шағын ғана үзіліс, одан кейін қайта қауышамыз, алыстамаңыздар. Көрейік. Тесіп жүрмейм екен. Өзі байқаш. Ол операторлар. Ұстаңдар. Бірек кетті. Бірек бай тұрыңыз. Екіншісін жіберейік. Кішкене ғана қалды. Қазір. Бірек бай тұрыңыз шамалы. Мен тұрайым бәлде. Ол көріңіз енді. Қойыңыз. Ал, ергезегі үшке дейін. Ал, көрейік үшіншісін. Шамалы алыста отырған дұрсы. Нағыз мерген екен өзі. Екеуімізді атып жүрміз. Айдала кетіп қолды. Қараш, Әсел. Әр атқан сайын жоғарылып бара жатыр. Мына жерде атуым керек еді саған. Не? Сөйту керек еді? Не. Дегенмен де жарадың, садақ ату қолынан келеді екен. Рахмет, рахмет арулар. Қайда? Жылқы керек болып тұр. Негізі бұл үлкен мергендікті талап етеді бұл спорт түрі. Яшын менде. Әрі жаттығуды, себебі садақ ату бұл ата-бабаларымыздан келе жатқан спорттың түрі. Ереуіл атқа ер салмай, еңку-еңку жер шалмай, егеуілі найза қолға алмай, ерлердің ісі бітер ме деп Махамбет Батыр жырлағандай. Шынмен садақ ату әр қазақ жігітіне жарасатын спорт түрі мен ойымша. Осы спорт түрімен қай жерде жаттығуға болады? Қалай жаттығуға болады? Енді әріптесіміз арнай бейне материал әзірлеген екен. Бірге көрейік. Тағы да атып көрші, қалымжан. Біз үйде өтшін негізі. Әттің құрылайды көзгі атқан мерген емесін әйтпесе, мұнадай матаның бірнешеуін орап, шіміркпей тегіздер едім. Қолымдағы бұрындан келе жатқан жеті қарудың біреуі садақ. Ал дәл қазіргі уақытта бұл спорт түріне айналып отыр. Сіз бұны оп-оңай деп ойлап отырған шығарсыз. Бірақ та қарапайым болғанмен бұның да ішке бүккен сыры көп. Ендеше, қымбатты көрермен,
Бұл спорт түріне сізді қызықтырып көрсем қайтеді. Кеттік. Я, қиялға ерік беріп, көзсіз мерген болғым келді. Ескі фильмнен көргенімді қайталасам, менен асқан садақшы болмайды дедім. Бірақ іс жүзінде олай емес. Сонымен үйренеміз бе? Садақ атуға қызықсаңыз, дәл қазір экран алдына жайғасыңыз. Біз жектеп үйренетін боламыз. Ол үшін садақ атудан халықаралық спорт шебері Айман Амангелді. Жанымда қалайсыз? Көңіліңіз жақсы ғой? Жақсы. Мені үйретуге дайынсыз ба? Иә, әрине. Енді мен жаңа өзіңіз мені көрдіңіз. Өзімше көзімді байлап тұрып атам ба деген молда болмады. Дәл қазір неден бастаймыз? Ең бірінші жаттығу қандай? Ең алдымен негізінде жаттығу өткізіледі. Садаққа арнайы жаттығулар бар. Яғни ол жгутпен, лентамен жүргізіледі. Немесе садақты ұстап тұру керек. Ол қалай жүзеге асады? Яғни дәлдеуді үйрену үшін біз садақты тартып тұрып, қалай садақтың нәтижесін, ауырлығын өзімізге үйреніп алуымыз қажет, сезіну керек. Содан кейін... Қазір дұрыс ұстап тұрмын ба әлде? Иә. Тек қана оң қолыңызды, жіпті ұстап тұрған қолыңызды жаныңызға қарай жақындатуға жетеді. Сонда сіз оң көзіңізбен қызыл нүктемен дәлдейсіз. Енді тез үйреніп кету үшін мүмкіншілігінше қалай жүзеге асу керек? Жаттығуды күнделікті жасап тұру керек пе? Иә, әлбетте бұл қалай олимпиадалық спорт түріне жатқандықтан бұны күнде кідіріп жасамай, күнде жаттығып тұру керек. Мысалы, біз 500 оқтан атамыз. Ол деген минимум, ең аз дегенде 500 оқ. Ал аптасына 3000 және 3500-ға дейін оқ ату жету қажет. Енді сол, бұның денсаулыққа пайдасы қандай? Солай пікірейік. Бұл негізінде тек қана физикалық түрде емес, яғни статикалық спорт дейміз ғой. Физикалық түрде емес, және де психикалық түрде, психология арттырады. Және де осы адамдардың көбінесе көз проблемалармен келеді. Мысалы, адамдарда минус көз болады, және де жастар уже жоғарылаған кәрі кісілерде плюс көзбе келеді. Яғни көзді жақсы көруіне? Иә, жақсы көруіне қалай шынықтырады көзді. Қымбат көрермен, егер де денсаулығыңыз сыр беріп, көзіңіз нашарлап жүрсе, дәл осы жерге келіп жаттығуға болады. Садақ атудың зиянынан гөрі пайдасы көп негізі. Сондықтан да міндетті түрде кеңес береміз. Айман ханым, дәл қазір сіздің шәкірттеріңізбен көздеп көрейін. Жақсы. Дәл қазір жас садақшылардың қасында тұрмын. Әрине, олар сияқты мерген емесін, бірақ та майдан көрейік. Кеттік пе? Атыңдар. Көзде мықты ат. Қымбатты көрермен. Садақ спортының қаншалықты қиын екенін көрген шығарсыздар. Тіпті менің өзім терлеп, тепшіп кеттім. Ұлттық өнерді ұлықтайық, кенде қалмайық. Бұйырса, дастанды мен ойымша студияға шақырып, бір жарысу керек секілді. Барлар қалай өлесіздер. Мен дастан. Сен. Ал біз жалғастырайық, қымбатты көрермендер, бағдарламамызды. Нұрсұлтан Қорғалжын тас жолы жабық. Нұрсұлтан Шідерті тас жолы жабық. Нұрсұлтан Павлодар тас жолы да жабық. Сонымен қатар Нұрсұлтан Көкшетау тас жолы жабық, Қарағанды жолы да жабық тұр. Мына SMS-тер түні бойы ұялы телефонда даладағы қар секілді үйіліп қалыпты. Енді көз аша алмайсың SMS-те. Иә, қауіпсіздік қызметіне хаттар толастар емес. Біз жылы студияда ыстық шай ішіп, жайланып отырғанымен далада боран мен қармен арпалысып, қар күреп, апатқа түскен көліктерді құтқарып жүрген адамдар қаншама десеңдер. Дәл солай. Және біздің әріптесіміз Нұргүл де көшеде қар тазалаушылармен бірге екен. Дәл қазір тікелей қосылымға шығайық. Нұргүл, байланыстасың? Нұргүл? Қайырлы таң,
әріптестер, қайырлытан көрермендер, біз дәл қазір Елордадағы Жағалау ауданында тұрмыз. Кешегі боранды барлықтарыңыз көрдіңіздер. Енді боран сәл-пәл басылған сияқты, дегенмен қалада қатты аяз, минус 30 градусқа дейін көрсетіп тұр. Соған қарамастан елордалық қар тазалау бригадасы тынымсыз 24 сағат жұмыс істеп жатыр. Дәл қазір менің жанымда осы Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің қар тазалау бригадасының жетекшісі Думан Рамазанов мырза тұр. Думан аға, таңғы нешеден жұмысқа кірістіңіздер? Бізде негізі екі бригада жұмыс жасайды, күндізгі және түнгі бригада. Күндізгі бригада таңғы 7-ден бастайды, кешкі 4-ке дейін. Және де кешкі бригада түнгі сағат кешкі 8-ден жұмыс жасайды. Сіздер ешқандай ауа райына қарамайсыздар ғой, яғни жұмыс жасай бересіздер. Бірақ осы қызметкерлердің арасында әйел адамдар да бар, нәзік жандылар бар. Я әрине, ер адамға... Сіз тоң қалмас үшін осындай суықта? Біз арнайы техникамен, арнайы машинамен суық кезде оларға ыстық тамақ және ыстық шай әзірлейміз. Барлық жағдайлар жасалған, оларды арнайы киіммен қамтамасыз етеміз және де ыстық тамақпен қамтамасыз етеміз. Жалпы осында ауа райында техникалар екі есе жұмылдырылатын шығар. Қанша техника іске қосылды? Боран немесе кезде, қар көп кезде біз дополнительный қосымша техника жұмылдырамыз. Мысалы, кеше 16 техника, бүгін 10 қосымша техника жұмылдырылды. Адам саны ше, бір көшені қанша адам тазалайды? Орта есеппен? Бір көшеге орта есеппен 20-25 адам. Енді осы сәтті пайдалана отырып, бізді сіздердің жұмыскерлеріңізбен таныссақ дейміз. Жүріңіздер. Негізі мынадай аязда жұмыс жасау өте қиын. Біздің өзіміз қатты тоңып қалдық. Саламатсыздар ма? Істеріңізге сәттілік. Есіміңіз? Жан. Сіз осы қанша уақыт болды, қанша жыл болды осы қар тазалап жұмыс жасап жүргеніңізге? Өзім недавно, бір 3-4 ай болған шығар секілді. Қалай үйрендіңіз бе? Бұл бір жағынан енді спорт шығар. Иә. Басында қиын болды, бірақ үйреніп алдық. Былай 10 ай қиын аса не жоқ. Күн суық деген болмаса. Сіз түнгі бригадада ма әлде осылай ауысыммен істеп отырасыздар ма? Бүгін күндізгі бригададасыз, иә? Иә, болады, күндіз істейміз. Болады, түнде. Яғни осындай тәртіпке, режимге бой үйреніп кеттіңіздер. Аха, үйреніп алдық. Рахмет, енді осы сәтті пайдалана отырып, мен де сіздерге кішкене болсын көмегімді тигізейін. Жұмыстарыңызды бағалаймыз, құрметтейміз, оңай емес осындай суықта жұмыс жасау. Рұқсат болса. Өздеріңізде біз тоңып қалдық, шыны керек. Жұмыстарыңызды бағалаймыз, оңай емес екен. Сау болыңыздар. Рахмет. Рахмет. Нұргүлге алғыс білдіреміз. Нұргүл де өз тарапынан көмектесіп, қар күреді. Қымбатты көрермендер, қымбатты біздің елорда тұрғындары, менің ойымша дәл осындай сәттерде, көшеде келе жатқан кезде, көше қар тазалап жүрген жандарға, қызметкерлерге алғыс білдіріп, арасында тегін болса да, ыстық шай беріп, тегін болса да, үй жағына жеткізіп тастауға тырысыңыздар, қымбатты көрермендер, себебі олар біз үшін, сіз үшін еңбек етуде дәл қазір. Жақсылық жасасақ, ешқашан да кем болып қалмаймыз, сондықтан жақсылық жасауға тырысайық, бір-бірімізге көмектесейік. Иә, осы ретте енді жаңа Нұргүл айтып өтті ғой, тоңып қалдым деп, осы ретте далаға жылы киініп шығыңыздар, көлікпен жүргенде абай болыңыздар. Енді балаларды далаға барынша шығармауға тырысыңыздар. Дұрыс айтасыз. Енді қымбатты көрермендер, бізде қазір шағын ғана үзіліс, ал үзілістен кейін алматылық әріптестеріміз жалғастырады, алыстамаңыздар.
Тағда қайырлы таң қымбатты көрермен, эфирде Алматы. Я, ал біздің студиямызда бүгін ерекше оқиға. Қонақтарымыздың өзі де айтып отыр. Бүгін студиямызда қонақта театр, кино актері, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері халық әртісі Досқан Жолжақсынов және әнші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қарагөз Сүлейменова. Қош келдіңіздер. Сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Рахмет. Сәлеметсіздер. Қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Өте жақсы. Сіздерді біріншіден мынау Алматының өзі. Қалай болғанда да өсіп өнген жеріміз, дос тауып, білім алып, үйленген, бала шағалы болған жеріміз ғой. Әрқашан бізге ыстық. Осы қаладағы өтіп атқан уақиғаның барлығы адамды кейде күйзелтеді, кейде құлақ құрауын жақсы күйге қояды дегендей. Соңғы мына індет болмаса, әрине бәріміздің есілдеріміз осыдан қалай құтылу, осыдан аман есен шықсақ екен. Осы індет кезінде қаншалықты жақсыларымыздан айырылдық, шынын айту керек. Осының барлығы көңіліңді кішкене ауқымын тарылтады дей тұрғанмен, жақында ғана міне үлкен саяси науқан өтті, сайлау болды. Осының өзі қуатты мемлекет екенімізді, соның бір кірпіш екенімізді мойындауға тура келеді. Осындай дүниелер көңілге медеу. Жақсы, енді сіздерді көргенде мәңгілік жастықтың, мәңгілік махаббаттың барына сенеміз. Жалпы бір-біріңізбен үнсіз түсінісудің бір құпиясымен бөлісесіздер ме? Үнсіз бізде енді пәлендей, бұл кісі дауысын шығарған кезде енді тіпті қабырға теңселуі мүмкін. Бірақ әлгі бір қалжың бар ғой. Содан бері кемпіріме бір деп айтқызбай келе жатыр дегендей. Емеуріннен түсінуге тура келеді. Себебі жалпы енді санасы бар, өмірлік тәжірибе жинаған әйел ондайға жеткіздіртпейді ғой енді. Қарагөз апай, сіз осы қыз қылығымен тәтті, қыз қылықты болу керек деп жиі айтатын едіңіз ғой. Жалпы қылық көрсету, еркелеудің өзі бір үлкен өнер ғой. Соны мен кейде өзім ойлай, маған үнемі сөйтіп айтып жатады, енді көрермендеріме, жалпы халыққа мың да бір рахмет. Бұл өзі уақыт өте келе пайда болған бір қасиет. Бәлкім бұл табиғатымда болған болар. Бала кезде мен дәл сондай бола қойған жоқпын. Себебі ерте есейдім, әжелерім болды, кішкене жасыма қарамай бір ересектеу адамдай болдым. Бірақ уақыт өте келе, мына досекеңе тұрмысқа шыққаннан кейін алтыным, жаным деген енді сөздерді әйел адам әрине жақсы көреді, естейді. Содан кейін мына ер азаматтың көңілін табу үшін, себебі қазақ бекер айтпайды, ер азаматтың көңілі күніне жеті рет жетімсіреп, сегіз рет семіреді. Бір шығып кетсе, бір жарты сағаттан кейін басқа көңілгімен кіріп келуі мүмкін. Сол кезде енді адам ойланады ғой, қай жерде қате кетті екен, не екен деп. Бұл әлгі қорқыныштан туған мәселе қасиет емес. Бұл ер азаматтың көңілін қалай тапсам екен, бәрі дұрыс болса екен деп. Есіктен кіріп келген кезде мойын асыл папасы қалайсың деп бетінен бір сүйсем, көңілге орнына түсе қалады. Қазақта бір жақсы мақал бар. Күйеуіңнің сөзін тыңдағанда сөзіндегі тұзын алып тастаптыңда дейді. Сөйлегенде сөзіңе қант қосып сөйле дейді. Не деген керек? Қандай тәтті. Айту мүмкін емес сияқты. Неке барша қыздарға шеберлік сабағы, иә? Мастер-класс қой. Бірақ бір нәрсе, бір нюанс айтайыншы, бұл мынандай дүние бар. Қаншалықты қатты тырысып, солай тәтті-тәтті жылы-жылы сөйлейім дегенмен, мына ер азаматты жалпы адамның жүрегін алдау мүмкін емес. Бұл барлығы шынайы болу керек. Егер де шынайы болмаса, ол кері әсер етеді. Себебі кез келген ер азамат, ой, қойшы ойнамай, былай тұршы дегендей. Мына осының ара жігін түсіну, жүрекпен сезіну өте маңызды. Енді бір сұхбатыңызда айттыңыз ғой, мен майсамын ба, мен еркетаймын ба деп еркелеймін деп, әлі де солай ма? Иә, қазір енді...
Ұрымтал жерінде айтылады. Жоқ, дегенмен өзі бір әлгі жай барақат, үйде шай ішіп болғаннан кейін, теледидардың алдында отырған кезде кейгездер бір өзінен өзі бір кішкентай немерелерің еркелейді ғой, сол сияқты мен де кейгездер. Мен еркетаймын ба деген кезде ол солай айтылу керек. Ағамыз елжіреп. Сонда айтады, еркетай болғанда қандай деп. Досхан аға, жалпы енді туған жер жайында сұрағым келіп отыр. Туған жер әрбір адам үшін қашанда ыстық қой. Сіз осы ұлттық арнадағы келбет бағдарламасының түсірілім ұжымымен бірге туған жеріңізге саяхаттап барғаныңызға, енді сапарлап барғаныңызда ерекше көңіліңіз толқып, жүрегіңіз тебіренген көрінеді. Осы сапар жайында не айтасыз? Әрине, туған жер енді ол жалпы біз бұрындар жас кезімізде бұған аса көп мән бермеген де болармыз. Есейе келе туған жерге деген ыстық көңіл одан сайын үлкен бір айдың айналатынға ұқсайды. Сондықтан аңсаймыз, армандаймыз, сағынамыз. Атанамыздың туып өскен жері, атанамыздың үйлі баранды болғаны, дос жаран, ағайын туманы ортаға алып, билікке алғашқы қадам жасаған орындар ғой. Сол ескі көздерден бүгінде ешкім қалмады, өкінішке орай. Атты бөлінде ауыл, оның өзін су басып жатыр. Сол барған кезімде соның барлығын көріп, көңілім кәдімгідей толқыған рас. Туған жер, осы буынымыздың бекіген жері, еш жиған жеріміз. Осының барлығы ыстық, былай қарасаңыз, табиғатында судан басқа әлі болар ештеңе жоқ сияқты. Қияқ шөп, құм, бірақ ыстық. Ыстық жылына бір-екі мәрте жалпы сол өңірге барып тұруға тырысам. Туған ауылыма бармағалы бір жарым жылдай болып қалды. Енді мына неге байланысты, пандемияға байланысты. Болмаса бала шағамды туған туысқандарып алып Құнанбайдың басына, Абай шәкәрімнің басына, Зере Айгерімнің басына одан арғарай елдер алып қайтсақ деп едік. Әкем елде танымал адам болғандықтан бір ауданның бір ауылында әкемнің атын беріпті көшесіне. Соған барып әкеме ас береміз бе деп едік, енді сол қолымыз қысқарып тұрған жайы бар. Ойға алған жоспарлар енді алдағы уақытта барлығы орындалуына тілектестігімізді білдіреміз. Құда қаласа. Енді осы уақытқа дейін атқарылған жұмыстар, жобалар өте көп, театрда, кинода, телевизияда, осы ұлттық арнадағы егізіле біз екі жұлдыз жобасында да өте әдемі өнер көрсеттіңіздер. Рахмет. Иә, қазір де көрермендеріміздің естеріне салып әдемі бейнематериалды ұсынғымыз келген. Ал жалпы сол кездегі әсерлермен де бөлісіңізші. Біріншіден Қазақстан ұлттық арнасы мен үшін өте қымбат, өте ыстық, талай эфирлерде болдым, талай эфирді жүргіздім. Бұл біріншіден ұлттық арнаға мыңда бір рахмет, бізді ұмытпай жүргеніне, тіпті міне осы Таңшолпанға да шақырып жатқаны үшін. Әрине, бұл жоба мен үшін өте бөлек. Неге десеңіз, Досекеңді бірінші рет осы жанды дауыста айтып, осы бағдарламаға қатыссы екен деп көндіргенім рас. Бүгісі көне қоймайтын адам. Бірақ менің көңіліме қатты қарап еді, өкінішке орай аяғына дейін жеткен жоқпыз, бірақ үш рет әнімізді айтып дуэтпен шықтық, соның өзі ертеңгі күні тарихта қалатын нәрсе деп ойлаймын. Сол үшін де мен үшін де, менің отбасым үшін де өте ыстық, бірақ енді Досекең арғарай айтар, енді бір жаңалық енгіздік деп ойлаймыз енді, себебі екі әннің басын қостық қой. Бұл жерде жалпы ән айтуға келгенде әсіресе осындай бір жарыстарда бәлкім ән арқылы бір-біріне жауап беру. Мысалы, біз енді дайындық кезінде бір әнді дайындалып жаттық, бірақ бір уақытта менің ойыма түсті. Мен мысалы, бүгісіге осы әнмен жауап берсем деп едім, тыңдап тұрғандардың барлығы осыныңыз дұрыс екен деді. Міне, сонымен кеттік, кәдімгі сол әннің
ішкі ырғағы мен сөзіне, оның мән-мағынасына байланысты мен өзімнің әніммен жауап бергендей. Бір жақсы бір үйлесім, үйлесім тапқандай. Осының барлығы біз үшін де жаңалық болды. Көрермен үшін де тіпті өлі үлкен апаларымыз айтып жатты, мынау бір ғажап тапқан екенсіңдер, екеннің біріншіден ішкі мән мағынасының бір арнаға сайғаны. Сосын бұл бағда бұл бағдарламада Досекең жаңа қырынан көрінді. Жалпы енді ән айтатынын, ауыл қарттарын жазғанын көпшілік біледі ғой. Дегенмен жанды дауыста шығып шынын айту керек енді. Бүгісінің өзінің эфирға келуінің өзі, сол студияда тұрып ән айтуының өзі кез келген бағдарламаның абыройын дәрежесін арттырмаса ешкім түсірген жоқ. Және де біз алғашқылардың бірі болып Абай жылының қарсаңының алдында Абайдың әнін айттық. Бұл да осыны ескергеніміз өте орынды болды деген ойдамын. Енді әңгіме барысында сіздің ұлттық арнада, телевизияда дағы тәжірибеңіз туралы да айтып жатырмыз ғой. Осы біздің әріптестеріміз де сұрап тұрады, сағынады өзіңізді. Әдемі естеліктер көп. Студияда бауырсақ дайындағаныңыз, шелпек, нан жайғанның өзі, мерекелерде қарагөз апайымыз кәдімгідей білмеймін енді жылқының жартысын алып келетін. Дастарханды жайнатып жіберетініз иә. Иә, рахмет. Мен үшін осының барлығы өте ыстық. Мен өзім ұлттық арна сағынам, студиядағы жұмысты, жалпы бағдарламаны жүргізу мәселесі мені өте қатты толғандырады. Неге екенін білмеймін. Әрине, Ирина, өзің жақсы түсінесің, эфирді бәрі де жақсы көреді. Кім телеэкраннан, көгілдір экраннан өзінің көрерменін, көрерменіне өзімді көрсетсем екен демейді. Бәрігім көрінгісі келеді. Бірақ дегенмен мына жерде мына ісіңді жақсы көргенің соншалықты тіпті 3 жыл бойы 8 минут эфир ішінде таңғы 6:30-да тұрып арнайы келетінмін. Себебі осы мына көрерменнің көгілдір экранның ар жағында тұрған көрерменнен тіл табысқан кезде бір көкірегінде бір нәрсе бір қылп ете қалады да сонымен байланысты өте өзім сезініп жүремдегі бар ынты-шынтыммен беріліп солай жүргізгім келеді. Бірақ дегенмен ойлаймын, бұйырса ондай күндер де алыс емес болар. Мына Абай ТВ арнасы ашылып жатыр, Қазақстан ұлттық арнасы болсын. Әрине осы ұлттық арна мен үшін өте ыстық, сондықтан әлі еңбектенеміз деген ойдамын. Сосын студиядағы бір керемет нәрсе мына жауапкершілік, сөйлемей тұрған адамды сөйлете білу. Әрине осы жерде жұмыс дегеннен кейін ұжымыңды жақсы көрі, таңшолпандықтарға келген сайын әйтеуір бір тортымды көтеріп қалайсыздар деп бәрін бетінен сүйіп кетем. Ұлттық арна жасасын дегім келеді. Айтқаныңыз келсін. Досхан аға, сіздің орындауыңыздағы Найзағай әні көпшілік тыңдарманның жүрегінің төрінен орын алған керемет туынды. Бүгінгі таңшолпан бағдарламасында осы сұхбатымыздың соңында сол әніңізді шырқап берсеңіз. Бір ауыз, бір қосайын дегенім, егер де біз ары қарай 2 жылдызда жүретін болсақ, ойлағам ғой, той әніне байланысты Досекең Найзағай болыпты айтса жақсы болар еді. Бірақ өкінішке орай бұл жобадан кетуді ұйғарғаннан кейін айтылмай қалды. Бірақ енді міне есесіне бүгін айтқалы жатырмыз. Жоқ, енді мынау енді өнердегі өзі қызық қой. Мен тіпті ойламаппын, осыншалықты халықтың көкірегіне осы әнмен бір жылдық ұялатамыз деп дей тұрған мен бұл ән осы Қарагөздің туған күніне арналған еді. Әндердің ішінен жанымызға, табиғатымызға соншалықты бір үлкен құлаш берген әндердің бірі. Бүгінгі дейін енді айт деген жерде қысылмай айта беретін жайымыз бар. Енді Досхан аға, эфирдегі уақытымыз шектеулі болып тұр, әнге кезек берсек иә. Құдай қаласа. Таңшолпанның көрермендерін бір қуантсаңыз. Досхан Жолжақсынов ағамыз Найзағай әнімен қабыл алыңыздар. Жүрегің сонша жалынсыз байнам, тұнжырап келдің тағынсыз қайдан. Жеңісі бақыт, жеңіліс қайғы, махаббат деген қарусыз майдан.
махаббат деген қарусыз майдан. Түймедей баққа таңыр қай берме, ейнедей мұңдан айзадай көріп, жауатым бұлттай жабырқай бермей, жаркеде қалшы найзағай болып, жаркеде қалшы найзағай болып. Жалғанның жауқар лағының сұрап, азапқа жүрсің бәрі бір шыдап. Махаббат майдан жүрек жауынгер, жауынгердігір тағы бір сынап. Жауынгердігір тағы бір сынап. Түймедей баққа таңырқай берме, ейнедей мұңдан айзадай көріп, жауатым бұлттай жабырқай бермей, жаркете қалшын айзағай болып, жаркете қалшын айзағай болып. Баққа таңырқай берме, ейнедей мұңдан айзадай көріп, жауатым бұлттай жабырқай бермей, жаркете қалшын айзағай болып, жаркете қалшын айзағай болып. Қандай жарасымды жыр, қандай әсерлі би, қандай әсерлі ән, иә? Керемет, алғысымызды білдіреміз сіздеріңізге, келгендеріңіз үшін. Расында да біздің бағдарламаға мейман болып келгендеріңіз біз үшін үлкен мәртебе. Рахмет сіздерге. Рахмет сіздерге де. Тәңір жарылқасын. Ұлдарынаға, ұлттық арнаға рахмет. Жақсы күндеріңіз, жақсы таңдарыңыз, жақсы кештеріңіз болғай. Әумин, айтқаныңыз келсін. Көп-көп рахмет. Неке, қымбатты көрмен, осындай әдемі нотада біз эфир тізгінін елордалық әріптестерімізге ұсынамыз. Рахмет. Рахмет, рахмет Алматы, рахмет Ирина Берік, және де осындай әдемі сұхбат берген Досқан ағамызбен Қарагөз апайға көп-көп алғысымыз айтамыз. Ал жалғастырайық, ашық аспан астындағы ерекше мұражайға әріптесіміз барып қайтқан еді. Бейнематериалға кезек берейік. Ботай мәдениеті ежелгі адамдардың тұңғыш рет жылқыны қолға үйретуімен әлемге әйгілі. Негізгі орталығы солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы екендігі зерттеулерден белгілі. Дегенмен де ғалымдар Ертіс пен Жайық бойын жайлаған барша тайпаларға ботай мәдениетінің ортақ екендігін дәлелдеп отыр. Осындай орталықтар Ақмола облысы Бурабай ауданынан да табылған. Біз қазір Көкше тауларының баурайында орналасқан Ботай Бурабай ашық аспан астындағы музейіне келіп тұрмыз. Мұнда сол кездің мәдениетін көрсету үшін арнайы тұрғын жайлар жабдықталған екен. Ежелгі дәуірде елестететін музей 7 бөліктен тұрады. Олар бір-бірімен жерасты өткелдері арқылы байланысады. Әр бөлмеге археологиялық қазба жұмыстары барысында табылған. Осыдан 6000 жыл бұрынғы ботай мәдениетінен сыр шертетін жәдігерлер қойылған.
Біздің музей 2018 жылы Виктор Зайберт басшылығымен салынды. Оның салындың басты мақсаты ол туристерді бота мәдениетімен таныстыру болып келеді. Неге Бурабайда? Өткені бізде Бурабай курорттық аймағы болғандықтан туристер көп келеді, тіпті шетелден де келеді. Сондықтан өте-өте көп адам көре алады. Кешеннің негізгі тіреуші ретінде жылқының сүйегі пайдаланылған, ал едені 1 метр тереңдікте қазылған, төбесі шағын бүренеден қаланған. Бұлайша жабдықтауға зерттеу барысында табылған ежелгі қоныстар нұсқасы қолданылған. Тарих ғылымдарының докторы Виктор Зайберттің айтуы бойынша, солтүстік Қазақстан облысында бота мәдениеті өшу, ал Ақмола облысында 20-дан астам қоныс болған. Оның ішіндегі ең басты ошақтары Краснояр, Важников және Бурабай болған. Бұл жер туристердің және жергілікті тұрғындардың тамашалайтын жері, және де ашық аспанда осындай бір мұражай болғанына біз қуаныштымыз. Сыртынан қарағанда музей кешені үш бұрыш формасында жасалған. Негізгі идеясы тұмарды меңзейді, үстінен қарағанда бойтұмарға ұқсайды. Айта кетейік, тұрғын жайдың әр бөлмесінің өзіндік маңызы бар. Алайда тайпа көсеміне арналған ең басты бөлмесі қалғандарынан айрықша ерекшеленіп тұрады. Оның басты ерекшелігі кілетін есіктің маңдайшасы бас қалаға қарағанда төмен орналасқан болатын. Не үшін кез келген адамға бөлмеге кіру үшін еңкейге тура келеді. Адам еңкейіп көсемге өз құрметін көрсеткен сол кезде. Ал бүгінгі ұрпақ өткенге құрмет көрсетіп, ата дәстүрін жалғап, табылған жәдігерлерді көзінің қарашығындай сақтауда, ең алғаш жылқыға құрық салып, шылбыр байлаған бабалардың ұрпағы аттан жығылса да салттан жығылмауды мұрат санайды. Ал қымбатты көрермендер, дәл осындай тағылымдық бейнесюжетпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Күндеріңіз сәттілікке толы болғай. Бүгінге жоспарлаған барлық жұмыстарыңыз сәтімен аяқталсын, аман болыңыздар. Көңіл көкжиектеріңіз ашық болып, көгімізден әрдайым күн күлімдесін.